Ротоманна хамерта Россия барта бастыгы кисне үгүснөөрдө бар кисемерди. Ол онтогото урата болду. Состав үстө. Быйыл тем более улхан бары келбиттер. Хака жана элбак бая келбит о уердер. Хадара хака херегер хеджар кудуккун. Мурашки по всему телу, как говорится. 3, 2, 1, Айша Потапов! Agarda Ayron YouTube kanal ko'ruvchilari, Saqa sportdan sug'urgan ko'ruvchilar cho'log'i o'ra to'tachchilar. Ayron dostlar bilan Krasnoyarsk krай, Krasnoyarsk ko'ratigar 35 günün yıllar Ivan Yarigin kubagın sırdata kapsi ipsi kellibit. Bu biremega BG kanabıtın kıtta birge bolun. Beri sponsora App Store Sifrovo Texnika magazina Onna Saqa Ayron sportdan sug'urganchilara. Ayronning bu kabari birge Yarigin turnirin ko'rabit. Globus atayergen jeten ikkis etahega birlehinen tağıstıbıt tağını utarı App Store mağamı buturar. Hündü koratçılar App Store Sifrovo Texnika mağahının sürün atılır toşkatayar kelen turabıt. O kurduk bu manna Android'uga inniki köyüne haccar firmalar barda atıga bağlılar. O kurduk kılgastık sıddatar yapıllak notton. Bütün Android'un aymavı Dyson firma var, DJI var. Onu tahanan naушниктар bağlılar. Sony, Beats, Marshall. Onunla bullağına PlayStation 5 eraha var. PlayStation 5 era bol bakka. Kineka anamı diskelere miyatıga bağlılar. Ondan kelin, körün, sılcın. Bu App Store mağazının adırıha Jokuskay Korat Kararenko ulussa 2A nömerda jetiger ikkisi täske künnete örübile hoqa hegni küteller ülelir bir emelere sasırda ontan keha ağız çaskırlı internet sakahına neme öleliller onun sehili kirenge dete halbut nömerge bilsel gitiger. Fanat hecari gitu. Krasnoyarsk'a heriger otugar kelemme tüktenibit ondan sıngattan 35 günün yıllar Ivan Sergeyevich Yarigin kubagın sırdatabıt ülelibit 4 gün ülelibit 2 beri taharabıt onun bir kanabıtı kıtta birge bolu. Zalga girdibit bejik pıtın da javut. Sal bağa aslında yahan duvareska olur bilim bullağını bu Akademiya bardı Dmitriy Yevgenievich Mendeshvili degan turabat. Bu manna Hatordağıdır darak bukita ondan yahan oratçılar Araqlar gelibdiler ondan bejikte ama Hasan'ın hürmetiyor balandan. Спасибо. Да, пожалуйста. Вот это VIP возле ковра можем, да, дойти. Смотрите, в этом году почему-то они не пишут расшифровку по зонам. Там у волонтеров должны... Простая зона, нет, вот гость, пятая, шестая, это только зрительный зал. А это соревновательная зона? А у вас, зона, да, практически, ну я в СМИ писала, они вот соответственно... Отлично. Ну не все, не все. А ну, наверное, первая, вторая, это где они переодеваются, я, честно говоря, вот сейчас... Так, старых у меня под рукой, да, да. Ну, завтра у волонтеров уточним. Там же будут, да. Да, конечно. Спасибо большое. Да не за что, ну. Впервые VIP. Коррект. Астык, да? Иван Яригин. Тогда зайдите в кабинет Мендешвили впервые. О, давайте. Да, ребятишек сейчас вот со школы приводим, здесь экскурсии с музея им проводят, рассказывают немножко о жизни Дмитрия Георгиевича. Ну, все как было при его жизни, вот осталось. Еще официально не запустили как музей. Это все, конечно, сложно. Ну, стараемся.
Профессор борьбы Дмитрий Георгиевич Мендешвили-Хо. Лучший тренер 20 века. Ну да. В нем все слилось. И тренер, и педагог, и дипломат, и мог и поругать, и мог и посоветовать, и поздороваться, и по имени, и по фамилии. Сейчас редко кто из руководителей это так может. Түгеннен туханаммын бигине өйөбөт жоммутугар барга мактабын тирдехин багарабын эге бар болгон бу бери таксанарар оннотто бу курдук өрүтүн бәбәбитин өйөн камалхан сака спортта хайдан тугар бары бирге көргө менен үлелер амнан эке бу билим буллана бежик путалыбыт үрдүбүк көттүбүт онтон улуу кихибит когугар кире жамбарамбыт улуу кихибит этин атын сүгөр кухня киремит ахан рабит онтон билин күскө ахан сен баран тие ханянан барамыт хасасыда яхантан устан агалыбыт ахы Тара ресторанда киранларабыт онтон мында бир журналист Николай Гаврилович Бестинов бар онтон кини бәһәкәлән уже оттар кайдак туруктактарын эм бардым билер онтон билин көрөчүлөр канан кылгастык сихили барын берега Николай Гаврилович та оттар жарыктарын көрдүн онтон абгалааннар кайдактар отон туруктары үчкөй көрдүк онда барта эдер олаттар балдар тимин ахпапынан Алта хәтта бул туган. Бамасын геттер йергеңне. Онда бары эдердерге лидерлер. Онун булганы характер омая җар бедер. Бар ассистенттен багалар кисектеринде. Уркуттан эдерге граналар бит. Бу курактыйна телевизордан, ютубдан көрөлдүр булда. Дебе бит кыттар бутыр жоллак көтилдер. Онун булганы чуй. Асын көрөп бит ондан опытта болаттар багалар ди. Дегендер бит Белоруссияттан Тютюрин бекеренеп Нюргун Скрябин олен хаю кулади. Металлга готна вот металлерге кулади. Булырын булана касатник капронов. Үз пол буда эре бастыгер гирге фамилнын түбе халбыттыр тибетин бир гландытта. Онда токухан, онна алартым шуй кудук. Сетка оложи кудук. Он барта бедертен тулуктап калат. Онда хамы шуйын Тохпар тохтар булады. Лидерлер бит кыталдар онан бу курактыйга бир кимера үтән беһен. Ровно ваталлар да филгон тапкан кабидәди. Николай Анитов Мусукаева гыйбыта олим буланы. Оны курдук эме эмискетчи советчука еллар коллектор. Нигус кырабын Ахмет Чакаев тушылабын курдук. Энди курдук эме бирген турнира нахар дөрүн кайыр арыер. Антон Südbet 9 tane oduttan taka bağışta. Odut bağıştende aktivite. Elbette erkeği 16 kız. Olayım bulana arasajentın uğratı barı bağlar. Onun kitabet şey tustuğunu. O benim Allah şudur var. Bütçetliler trenler onu tok para barata bilgin köbürge o tırtını tutup. Her bir dere dağını kohana bu. Yaraqındı qoraçılar, otut bəhis tögülün ıtırlar Ivan geregen qıraqta hitin ıyahının sürün çaha tümüktenine dekanada 12 mötehiger toqpar kırtaqta aspasmenler bıt barı ıyahını tümüktenler bu manna ulaqanı kırağın koştan turar kem qası ıyahını kördür büde 2 kila dopos körüller onan oğattar kolobra hette 10 kila keser bollaqtarına hette 12 bollar dağına ahan yerler ota saqa herin süymerdeme kamandatın sürün Kisar oğatlar bıt yahını bartına astılar, kırgıtlar kene tuspa atsekka boğaturar. Onu ottan bilgin. Saka herin bir emetinden 1 çaska, Krasnoyarska bir emetinden 11 çaska. Otut behis tögülün ıtırlar Ivan Yarigin Kubaga sağlamlıktan ağıllığa. Zalı eger yahın yürü hıcatçılar bağlılar. Yahın ağı sanattan 9 kırdı ıtırlar. Trenerde kalan Суждения туралар Анзор Уршев. Накранга яхан костор 2 кило провеста. Яка павлар деген ос кило бар. Павлов як. Саня, вот ничего не стоят. Всем потапал. Bu Moskva bağa 6-11 kilo keser aydamir şıgalıgap. Bir bitahigden ayağından arar ondan ya kiren staka zalgam ya
Яһан оңорачылар барлар. 9 часкадла яһан хагас турар. 17 мөтө калды. Оттар күссәне бине ханнана бардылар. Шуда 2 час бар. Куракта хи болу. Дагестан химердеме командада. Калын командада алырар. Акавалаттара ата хергәһи бардылар. Ната бу бир яһан төһәрәтче бар. 9 кылды. Времяда 13 мөтө калды. Легионер был Ариан Петрин. Бар Густав Мастерин кытта, Амир Самсын кытта. Бастыгер келер кытта. Себеп онтон Да, күндү көрөчүлөр, окурдук Иван Яригин дыбарыгын егер кирен турабыт, күрөктө хебет сагаланна бастыгы капсыгылар быт болан астылар. Оннотон бүгүнгү хасырда бут согутчу хонун тагаланна командабы капитаны Константин Капрунов эшейлах болан бу күрөктө хеге кыттыныл бап болла. Кене бастыгы эргирге Олег Фомин кытты көрсөктө. Тонон Олег Фомин бастыгы эргирин бахалы ахан 2 эргирге таксар. Оннотон биһиги Константинга түргөннү көтөрөк сон көбөргө төннөрө багары кайын. Онтон атын кисилербе кадда гаспыттарын хырдатар боллакана Федор Постников, Муса Мехтихановка хабрыттарда, онто Владимир Баяновский, Таджикистан багаха, Мустафа Ахмедовка кайттаран, күрәктәһиттән тон хотторулах хагалатлар. Онтон буллагына Уйгулан Иванов, Александр Кочеводден багаха каян 2 сәргиргә әрәлләхтик тагыста, онна кыспыт булырыңга призер Александра Карамжина бастыгы капсыгытын растык уран кайдан. Онна то күрәктәһибитен салгы корон хеккайын, тога бастыгы кисиләре Кәпсәбәккә хырдаттыгы буллакытнаттан мен бараммын бу аккредитацияга бежикпин уларттан келдим VIP зонанан биге күрәттер кирәбе көңүлләмәт. Аны бу түргән тиен баһарса компресса фото денеллыбыт. Оннотта халкы көрәчүләр тустаргар оннаттан кәпсән, ипсән, сырдатан улаттарбы кыргыттарбы капсыйларын бары биргә айраннын көрө кайын. Дәре көндү көрәчүләр көбөргә Токиодагы Олимпийска ойыннар кыйлактыра Россия сборная 5 кило лидера. Завуругуя Дагестан, онна кенене утары Белоруссия сүмердеме командатыттан Бурятияттан төрөттә Димчик Батамонкуев уркутарын чинап тагыста. Тобы капсыгыны хаятырда көрөк кайын Россия лидера, онна Белоруссия сүмердеме командатыгар биге Ариан Түйтрөмө тутарлахачта Димчик иринчинап таккан көбөргә капсыгаллар. Димчик Батамонкуев 2 төнчө сүрбө үсөлтүмүгөр Оксы дерада утаракамнан көрдө. Оголан Завуругуя пекке балын аралакты хурнан өссөкке балы хурнан аксаны 4-0 орда. Өссөкке балы хурнан аксан 6-0 болла. Бу бәтә коронай хамнаныларын оңорор Завуругуя Рашид Садуллаев. Өссө 2 балы хурнара Каракалла Удар sudah kamnatan kendiga takkanara Завуругуев. Опа, дерада Димчик Батамонкуев олого чөй камнанын оңорон 2 балы хурунда аксан 6-2 болла. Опа, Мельниселер 2 балы бердилер. Аксан агыс 2 болла. Өссө 2 балы аксан 12 болла. Балтара минута калла. Дәрә илитен баян кәндигә таккар 2 балы хурнан аксаны 12 аксаннан каян Завуругуя бастыгыр гиргә кыйны хетен финал агыскымы биргә тагыста. Дәрә 5 килега Тамерлан Караев Кыгылмоннук Ставропольский край онна кенене торы Оренбургтан киссер Сакахерен Тустуга школатын итиләчтә Томпаттан төрөттә Яков Павлов мукапсыга каятарда. Яригин кубагар кыйытта сағылықтақ. Үдді сөйді тораққан атағар көхір. Опа, оны тері тардан төхірен 2 балы хорнар. Ақсан 2-0. Да, оны үрді сөз ақватылла. Өссөк 2 балы хорнар. Ақсан 4-0 болла. Бастықы төмәк төміктенне. Ақсан 4-0. Көк мұнлықтан тостар. Оренбург жейін көміскүр Сақахерен бағаға. Яков Павлов тұғатығар. Яков Павлов мұнығар Егор Пономарев, Владимир Кириллин тақсан сөйбе материалдерлер. Опа, жарыда лоғы жөйдік
Атағар көһөн 2 балы хурнар Аксан Алтанул. Онда салгы киреске өлелен нада захватынар арбакка. Арбитр өлелерге көз берер, литі қолбата. Онда жабылин әриетарден нада. Стойка дем болла Аксан Алтанул минута бейен сәтті күнді қалан тұрар. Ооо, жырда атаққа кирер. Тамерлан карайып 2 балы хурунна. Өссө 2 балылық құрдық балахынята өскәбіті дағыны стойка болла. Аксан 2 қысқа. Минута 2 күнді қалла. 2 атақтағынта әрақтағы қыс болуқ бұтынада. Тамерлан карайыбы Яков балап 2 ағысқа Аксаннан бағая тұтан анығыскер кирге Дагестан баға Завур ұғыйыбы күтті көрсөт жестеріне. Бастықы сасырдаңы көйетін сетісті Яков балап. Красноярскайга білген олықтақ білеме 12-15 минута аста асырдаңы программаға көрәтшілер балылар сақа хереттен хүддәл бақ ұғылжатшы кәлбет ақа хереттен ғылай. Фанатскай база кәлбеттені текқанада сақалар ортоку секторға хүддә қалбақтар. Сақалар қалың командалары Петр Константинов, Эльдар Ахмадудинов кесетін көрі бардуыт. Пресса болнай. Дәрі өз көберге квалификация кесетігер Петр Константинов көңілмұнық онына кенені тұры әдердерге Россия түйілгетін көйілаға әдердерге андойды бір жора Дагестан бұға Эльдар Ахмадудинов тағыстылар. Петр Константиновқа 30 секундалі ақсареті берілінді бастықы түймақ демектенірі минута сүрбе 3 секунда қалан тұрар. Дәрі қонна қанныттан ұлан түйілгер тұтуғар қаннатар онына хүдді чөйді құмсатардан түйерді. Кәннер таққара бет кірі қалла. Олғынан баран тұран кәлілер. Тоқтақанлағын таққыбата. Аксан 2-0 болла. Минута 35 секунда қалла. Дәрі. Минутаны көйбат қалла. Эльдар Ахмадудиновқа 30 секундада хәрәти берілінді. Олғынан баран Петр Константинов білген тоқтауаққа үлелән хеннады. Bir balı hurunna Aksan 2-1'ge bolla Ahmadudinov көйен ер. Шүрбе күнді қалла тақтады бұд. Туран калеқа. Оқ деді. Утара қамнаны болла. 9 секунда қалла. Дәт чөшөй атақтағын тақуат тұран көбісті бет. Да, олғынан баран 2-1 Аксаннан Эльдар Ахмадудинов көйіні етер. Ететті атақтан баран мүтчі тұтан көбісті бет. Оныттан бәлем болан берді, ұтары қамнан ұта. 2-1 Аксаннан Эльдар Ахмадудинов көйіні етесті. Дәрі, Белорусия сүймәддемі командаттан андойды бұрынсы бірілера. Неге әрәлбет Ариян түйтірін. Дәрі көбірге көғыл мұнлықтан Ариян түйтірін, көк мұнлықтан Амир Чамзын. Қапсығы сағаланна. Амир Чамзын бейін сәтті кейліға. Тұва 2 нөмірі деққа начин Монгуш кәлінеттен. Оннаттан кені сақа әрігер Александр Иванов сәресескен турнирігер кәлін. Әмей күрттіғыны ұлақ жүрді. Начин Монгуш кәлінеттен 2 местіләқ Амир Чамзын. Дмитрий Коркин турнирігер кәлін. Әмей үддәқ тақсылақтың күттен баронса медаль қағанынан таққа жүрді. Оннатта білген Иван Жаригин кубағар. Ова жара! Ариян тебәтін коронна киретін оңырын көрді. Өте тоңылығыттан әннен бағдақтағына жа. Үрді жөйді табыллатшы Ариян кені. Дәрі, мұсата оба! Лоғы жөйді қамнатта. Ариян 2 балы ғырынан. Тұтатында 2 балы ғырынан Аксан 4-0. 2 балын. 2 балын береліктер. 2 балы ғырынна. Аксан 6-0-ға болықта. Аксан 6-0. Минутағы секунда қалла басты түймақ түміктен әрі. Ариян түйтірін қапсығыны бағайан әр.
Össöde gol kirer Arian Tüdürün 4 bal. 10-0 össökke balı hurdan aksan. 12-0'ga Arian Tüdürün bastığı çağılqay kıyeten hurunna. Amir Çamzını 12-0 aksandan bastıqar girge bahaya tutta. Dere Kökmünlükten Uygulan Ivanov. Özbekistan bağı Nadirbek Juman Nazarov gıtta. Tühülge ataqsan kisser. Uygulan bastıqı kvalifikasyonuna kisi teger. Alexander Kachevodian bağı bahaya tupputa bilgin utarsaçıta. Özbekistan bağı Nadirbek Juman Nazarov. Dere Juman Nazarov. Ataqqa kilbite olan halkı menlisi albahıgar ariya tutan korda. Uygulan. Udda çözdük kömüskenне. Toqta hoqten balla. Baltıra möte qalla bastığı tühmäqti miktanara. 10 sekunda qalla dere Uygulan çöbe ataqqa kilde. Onnak savakka banda bağlı hurnan kabiyennada batça çözdük kiren baran. Opa! Uygulan munnugar Yegor Panamaryov, Ivan Dmitriev taqsan sübe materiyeddeller. Ataqtan koror toqta hoq 30 sekunda qalla. Üleler Uygulan. Hop dere. Elitin baytarda. Hürbe günde qalla. 15 sekunda qalla. Tağı 8 qattan. Tap. Birme. 2 bal. Juman Nazarov 2 balı hurna aksanı 3-1'ge qordu. Ondan qapsığı tümüktenere 1 sekunda qalla. Onna bu tügenge 3-1 aksandan Özbekistan çempionatın kıyılagan Nadirbek Juman Nazarov Uygulan Ivanov'u bahaya tutta. Dere Moldavia bağı Samoil Hoğunan Alexander Avilov bastıqar girge bağı kıyını horunar. Dere Akabörge Kıhıl Munluktan Artyom Slipsov Sakahira onna kenini utarı Kıtaytan Veyli Li den bağız. Dere Kada 2 balı verdiler. 1 bal kıhılga aksan 1-2'ge. Kurtallar bırakı bolu hasta. Olimpiskay kategoriyalar hoca Alexey Bazulin 2 balı verdi. Kıtay bağı höger. Aksan 2-1'ge. Bu bir hattan ölelir. Minüte 4'den 5 sekunda qalla bastı. Tühmäqti müktenere. Kıtay bağı hoca bir hattan bırakan lampaş kalan. 2 balı. Bir sohu yurtuga sorunna diqqa. Artyom onu tabiliyorlar. Balları latalı diyenler nebet. Köröbüt ketahebet. Bastıqı tühmäqti müktenne. Aksan 2-1'ge. Nere 2 baharılaq 3 minüte Sivistoga berilinne. Artyom Sivistoga berillatin kıta ülelir. Nere amanna kıta yataqqa kilbütün utarı qamdanar. Pramakaşka qobata. Örastık uruq qanada onna. Nere 2 balı hurundu bud. Aksan 3-2'ge. Ne onna manna Artyom Sivistov kottarımı annada. Kehitin kutalla balahanya tutta. 3-2 balı beriqtaqtar. Aksan 5-2'ge bolla. Ne onna manna ras kıyı bar. Kehibit abakata hısta hınca raksan 7-2'ge bolla. Kita üstte 2 balı hurundan Artyom Sivistov baksana 7-2'ge orada. Çok derede. Duran kal. Deda siha kamdan öbüdüyer. Kehibit 2 balı hurunlara. Juga hata olgunan bar Artyom kamuskener. 35 sekunda qalla. Artyom bekkeleli hıccar. Kime hıccar. Tek kaytaran yer. Kihiqa urda rakam boloqtaq. Gılla hıccar. Tugon orabunjan toqugga tühüte üssel ben berer. Körsör Artyom. Dera katay qamnatan erer. Biliyen tataqqastan ega utarı körsön her. 11 sekunda qalla. Da tutan mahıt. Hatta sekunda qalla. Tut. 2 sekunda qalla. Onna 7-4 aksandan Artyom Sivistov bastıqı ergirge. Arallaqtı kayda. Onna salgı. 2 ergirge taqsar.
Katay bagahın setta tökke aksannan köyda. Sakahirin 61 kiloga sürbet öt sollaq tüylgedin kıyılağa. Dere anı öz köbürge tiyen kelebet manna. Korken turnirin hürbö ös sollaq tüylgedin kıyılağa Irkutskaytan kejik monguş. Tavattan törütte baga suanna kendin utarı Belarusiya sümerdeme komandatıttan orta kalamattan törütte Andrei Bekernyov kisilere aksan tötükkiге kejik monguş kapsıhını bahayan her. Belarusiya sümerdeme komandатын 61 kiloga bastığın ömere. Yara tahtata Andrei Bekernyov baloçuyda takka kirer. Sürbe 5 sekunda var. Unutmannak sabakka bağlanılığın nada. 2 bal. 2 bal var. Elitin kolbata halkı kiresköleler nada. Ergit Andrei. Töt aksan bolla. 11 sekunda kalla aksan tötka. Damanna tankisi bolara bolu. Kejik monguş eben iher boğaz. Neder? Andrei dağar. Oğunan bağın Andrei Bekernyov Oputundan kıyın söp. Tötka aksan bastı kötüymek tümüktenine. Belarusiya sümerdeme komandatın sürün trenerlere taksan söbe materyallerler. 2 minuta 13 sekunda kalla aksangaları iyi taksalek. Oğutlar tühülgör tutun ülleşten durallar. Yara Andrei takka girer. Andrei Bekernyov taktada. Ona tora kaman takkan kihti atağın orur. Oğutsa jada utara taktağı valla. 2 bal. 1 balı kordurar arbiter. 2 bal bar kurdu kata jiginler. Aksan 4-5'ke. Aksan 4-5'ke. Damanna sakayırın bale ışıklara onunla tıva bale ışıklara kahıhıva bolunarlar. Ol kanya. Kitin kanya taksan aksan altta hatta valla. Turoka komisken. Verme takkan. 2 balı veremişti ben. 4 balı horunna tıbalahanyattan aksan 10 setta bolar. Arbiter 2 tekkili balı gördürdü. Aksan 10 setta bolar. Hürbe 9 sekunda kalla. Jada amanlık kejik monguş. Noğudağın kislerin elbaqta körbütbüt. Andrei bilin üst balına habrittaran yer. Dara kapsız alganan barar. Sürbe 5 sekunda kalla. Andrei bilin oloq. Toğuda tühedelen balların olattığın nada. Aksan 10 settaga. 15 sekunda kalla. Ja bıraksamız. Bıraksıqqa nada. Bilin bıraksıra bırır bilemeler kalla. 9 sekunda kalla. Ona 10 set taksandan kejik monguş kayını etiyer. Bir tügenge 5 balı hurunan aksanı bətin tuhugaran oran kayını etiyer. Tıvattan törüttaq Irkutskay bağıha. Jara öz köberge kırgıttar kisilere haqalanna final çemperiyet taqqıga kıhıl monluktan Kemeravattan Anastasia Segelnikova onna tiyok monluktan Sakaheri bağıha sompattan törüttaq Yevgenia Agorodnikova taqqan kiseller Yevgenia Agorodnikova Roman Mikhailovich Dmitriev Narodtar ikkardalarına turnirin kıyılağa bulurunga yarigin kubagar kıttığını hılbıta unutan bilgin kisi qaddaq qamılaqta bararın körök qayın. Oh, derada Anastasia Segelnikova 2 balı horunna. Aksan 2-0. Dara tabatun buddata Yevgenia. Kanya tavsta. 2 balı horunna aksan 2-2'ge. Kırgıttar tühülgör totugar turallar. Oh, derada alığı çöydük ataqqa kiren 2 balı horunna. Anastasia Segelnikova aksan 4-2'ye bolla. Bugünkü günge opsaya 5 kıspıt kıttığını lahıccar. 5 kilaga 2 kıspıt var. Karamzina Aleksandra, Kapolova Aleksandra, 5-5'ke Sevil Nazarova,
бехен 9 килога Евгения Городникова, онна бехен 7 килога Светлана Васильева тустохтара. Жара ол кемге Б көберге Айсен Потапов, онна Данил Кривов кисилера сагалынан арар. Өссө 2 баллы орунна Анастасия Седельникова. Евгения Огородникова мондугар сагабыт сырын сүймәддәме командатын сүрін тренера Ким Колодезников сүбә материалдар. Дара, кәннер тағыста Евгения, онна мантан бұрағы қанада. Ок, дара. 2 баллы манна бейқа берелер ду, утары берелер ду көрек бөт. Елейтін қолбата онна тат. 2 баллы берділер, ақсан 6 төкке. Минута 4 секунда қалла, ақсан мұт 6 төкке. Евгения Городникова лоқуаны оқты кейсі жарыр. Әбен, тәтімен әбен кейсен ehen нада. Жара, Седельникова тақтан 1 баллы хорунна, ақсан 7 төкке болла. Онна ағыз төкке ақсаннан Кемеровскай облас кыха Анастасия Седельникова кыйыны етесті. Ол кемге бейге бұ көберге көхін көлебет. Айсен Потапов, Данил Кривов кисилері 2 түймеға ақсан 200-ке. Біреме 2 минута 4-1 секунда қалан тұрар. Нәре, олы жөйді тілектір. Онна салғы мантан 2 балын ұрын оннада. Үдді чөй балағында тұтан олырар. Ұтарла хатчы бұта бұратына 2 таптен бағарталыр. Сигер көхін. 2 бал. Көлге беділер. 2 бал бәрілі бәті. Ақсамыт 200-ке. 2 минута 7 күнді қалын тұрар. Минута 5 секунда қалла. Ләра, кәндігер набигайдан таққа құрдық. Балағын өскенла. Минута 4-5 қалла. Криво патаққа керер. Асиян көміскенер. Окты, бірақсан көрді. Оларан 1 балы Данил Кривов ұрынна ақсан 2 төкке. Минута 4 секунда қалла. Дәрі! Бар! 4 бал! Аллығы чөй. Ақсан 6 төкке. Айсен Потапов ереген турниры арқыттар бұрабы. Дмитрий Мендешвили турнирын көйен ұлбыта. Оны тағынан 7-14 килоға Тарска чемпионатын көйлаға өссі 1 балы ұрынар. Ақсан 7 төкке. Ақсан 7 төкке. Айсен Потапов Калининградға Данил Кривовы бағая тұтта. Көхіл мұнықтан Лев Павла. Пеккетігінші сүрбет өтсіллақ Иван ереген түйілгетігер анманығы сүрақтан иті. Отарла хатчыта Өзбекистан бағаға Шавқатап. Лев Павлов Россия түйілгетін кәнеттен андойдуға тиен тұсты бұта. Ол кәнне андойду кәнеттен шайылан тоқту жамбаран жабы білген. Сүрбет өтсіллаққа республика чемпионатын көтіп біті. Онна Иван ереген түйілгетігер манды күрдік тахымнақ көріққа. Лоқан жоңға бастықы қолонута көріққайын. Ақсан 1-0 болла. Көк мұнықтан тұстар Өзбекистан бағаға қапсығыған Никита қаста. Лев күске ұған үлелі ехдер. Табili манна лоқанны қықсырна атты хоқ. 2 түйімәқ 3 минут өтемие бар. Бастықы түйімәқ аты. Оқсы! Лоғы жөйдік атағынан олуян көрді. 9 секунда қалла. Жара! 2 бал бар. 2 бал бар. Ақсан 2-1-ге. Бастықы түйімәқ түміктенне. 2-1. Онна Лев Павлов. Бастықы ұлыған түйілге тегер. Бастықы жоғын көйетін сұрынна. Ақсан 3-1-ге. Күнді көрашылар. Тобы 2 ұлу ұбайдар арталарығар тұрамын. Манна Красноярскай осколатын кәпсир істенделер, сетихилерін кәпсир медаллер. Манна бәті музей күрдік. Оннаты манна Хақайрыттан хүдді әлбақ оғы кәлін күрақтығыны көрі хүддер. Онна кенілер бұл сетихилері көрінлер. Историяны білдіңдер демет бейі. Әйіқан анаме қаятардағыны кәлбетақ жоңға хүрдатан көрдірабыт көрі қайын. Да, ол көбай. 5 тән чөй бұдым кевізді кебетауын? Кәлбеті. Бақта. Олай өйебі лөп бұта. Үшөйдек Хақайрығы хүрдаттын денмет. Николай Янукентьевич Шермянцев бәтін көметін ұйппытын білдерді. Оннатан бейі топпыппыт. Онна байбытығар өрі мақтана. Онна танкені спорда үйірігер мақтана. Самай қаланы спорда таптачылар үшөйді көрдіңдер бұлай. Оннық бұлай, мақтал. Дәті күрдік.
Инне курдугуттан биһиги бу манна эме хаятат даганы биһигине үйүр урбаниттар бытын спордо ябет спордо карачулар битер өссө төгүл дереңник сүгүрүен тураммыт макталбытын биллеребет бу курдук эһиги өйөңөт бэхиканан бери ис иттен ухуллахжар оннотон биһигине манна бири белетан теханада бу бежик битнен биһи хатан разминочная зонага кирбекке хаджабыт оннотон хаятат даганы карачулар тустаргар ол вопрос кырлыга кепсетен хайдамета атахим бир кирехбет оннотон халкы бу токпутун корони хеккайын манна биһиги бир дойдулакпыт Красноярска и Туштуга сколатын итиллячита андойду икки тогуллак кыйлага Виктор Николаевич Лебедев бар, оннота Виктор Николаевич Лебедев 2015 жыллакка Иван Еригин турнирин кыйлагынан такса хаджыбыта оннота кини оннотаханан Баронса медалия меката хаджыбыта онна Красноярска сколатыгар Дмитрий Георгиевич Мендешвили осколатын аспыт бир эме улахан класстах Туштукбут биһиге тыннах легенда бут болар. Иван Ерыгин родился в многодетной семье. В семье у них было 10 детей. 6 мальчиков, 4 девочки. Папа работал кузнецом. Мама была домохозяйкой и была очень глубоко верующей женщиной. В семье царил дух добра, тепла, взаимовыручки. Никто не ссорился. Ребята, кроме того, что конечно, помогали всем по хозяйству родителям, занимались тяжелым крестьянским трудом, но кроме этого, как и все дети, любили заниматься спортом. В детстве Ивану Ерыгину нравилось играть в волейбол и в футбол. Предпочитал он стоять на воротах голкипером, но мечтал, что закончу школу, поеду в большой город – это Абакан, и поступлю учиться на водителя большегрузной машины. Очень нравилось ему наблюдать за лесовозами, которые проходили мимо их деревни, за этими гигантскими огромными машинами. И вот он мечтал, представлял себя, что будет тоже работать на такой же огромной технике. Так он и поступил. После школы поехал в Абакан, учится на водителя, а спортом продолжает заниматься. На одних из соревнованиях по волейболу заметил его замечательный тренер по вольной борьбе Владимир Ильич Черков. Подошел к нему и говорит: Ваня, я за тобой понаблюдал, посмотрел и считаю, что ты очень многого можешь добиться в другом виде спорта, в вольной борьбе. Приходи, потренируешься, позанимаешься, может быть, это тебе игра понравится. А Ерыгин ему говорит: нет, не хочу я заниматься вольной борьбой. Как вы думаете, почему он так ответил? Ну, он подумал, наверное, что это тяжелый вид спорта, да? Нет, я же вам сказала, что он очень дружной семье жил. Мама была глубоко верующей. А вольная борьба – это же соперник против соперника. И там же и болевые приемы, единоборство, борьба – это же причиняешь и сопернику боль, и сам нужно терпеть. Но еще и есть же спортивная злость. Это тоже присутствует. Но Владимир Ильич Черков привил ему любовь к этому виду спорта. И он пронес на протяжении всей своей жизни. Начал заниматься он в 17 лет, занимается, начинает соревноваться. И проходит год, на следующих соревнованиях подходит к нему другой замечательный тренер, да, легендарный Дмитрий Георгиевич Мендешвили. Подходит, а Ване уже 18 лет. Он подходит и говорит: Иван, с другим вопросом. Ты собираешься, ты планируешь служить в рядах советской армии? Конечно, Иван сказал да. Ивану было 18 лет. И Дмитрий Георгиевич сказал: ну все, Иван, собирайся, поедем в Красноярск. Будешь тренироваться под моим руководством и служить в рядах советской армии. Так образовался легендарный союз. Да, это два замечательных человека: Дмитрий Георгиевич Мендешвили и Иван Сергеевич Ерыгин. В 1972 году в Мюнхене, ФРГ, на Олимпийских играх Иван Ерыгин завоевывает золотую олимпийскую медаль. Это самая первая золотая олимпийская медаль, которую Иван Ерыгин привез в Красноярск.
До этого не было ни одной золотой олимпийской медали. Рекорд он установил, провел все схватки за рекордное время 8 минут 15 секунд. Это сколько схваток? 7 схваток, 7 же схваток. Да. И привез к нам в Краснояр золотую олимпийскую медаль. Но Иван Ярыгин двукратный олимпийский чемпион, вторую олимпийскую медаль. Через 4 года, в 1976 году, из Канады, из Монреаля, они приезжают еще с одним борцом по греко-римской борьбе. Это Алексей Васильевич Шумаков, который выступал в самой маленькой весовой категории 48 килограмм. И Иван Ярыгин, 1,93 м, русский богатырь, в самой большой весовой категории. Но они вместе были с золотыми олимпийскими медалями, сходили с трапа самолета, весь город рукоплескал, встречал радостно этих победителей, олимпийцев на родной земле. Тара боттан музей туһунан картак историятын ыйталаха турдакпытна Тава онна Новосибирскай тустуга школатын итилләчиләре кәләннәр интерехиргән көрә тораллар. Оннан бу курдук белеген күрәктәһи сыннялаңар эдер оглар кәлән көрәктәре дигән бигәренә бит ки үрдә галбага билер. Оннан бу тук күрәктәһи тә бола торарын историятын биләлләре һәмия үрдә надалак дигән. Инде көрәчләр та бигин дибитегәр биге эрелбет. Онна бир биллер тустук бот Нургун скрабин турар. Оннан Нургунтан италаһы кайын Нургун кайдак турукка хаҗарын, жарыктар кайдак аспыттарын. Үтөгүннән Нургун. Оннан Белоруссия сүмәддәмет командата каханайнан калбикетей олтуна. Төгүннән седегел табии бе хасырда гапит, хасырда алтанарга манна биремене. Ото команда барта калла би сахалар үйен бара бут. Белем этеңе аста бунинес борас бут стайкиге бәвтер. Этеңе асын кебер кадре. Оннук ба, онна маннык ыйтык бар холобра 6-15 килога эн Белоруссия сүмәддәм командаты сүнүн утасачын Дагестан легионера Ислам Гусейнов болар. Кенеме бу күрәккә бар. Оннан бу Европа чемпионатыгар отборочный курдук бир этап болар булды. Атын беха пока тохта денетелектер Европа составын бу ярин кенне бидетелдер болду. Точно. Атын билимин хим бир как первый номер делан бихи чемпионатын кәрбиттер августка болар. Билен та пока басыгыне вернә делан. Онна билген колобра хасан яһаннан атты. Хасан яһаннан атты. Яһан чö. Яһан чö менә тоже стабильно бир сирге турар. Тишпет да хвата. Кенекин ровно булды. 6 хәтта ровно. 6-9 6. Антон каннык стартка бүтеген туһуннун этэй. Алтуна. Мен тоққыд студенде медведь турниргар бүтек күрәктәм. Ноябрька булды. Ноябрька Антон бу окентен бу старт булыр. Ди бейдинг это Франция брахтатит. Ол кәсәтите метак курта дагы. Кара какке вопростан тан виза один тавлака батут. Антон команда Уолаттара сақахил сүмәддәме командатын бәһә көрсәм баран уоттара гытта кәпсәтәм ман уоттар туруктара хадда бит көрдөккөне. Аты көрүнө чөйдер бары заряженныйдыр это. Тун белемнәре чөй бәһә биге жартам пут. Тэ чөйдер это туруктара бәм көрүнө. Оннан Нургун бу Иван Ярыгин турнирын 2016 еллакка кыйы рөгөйүн биле җибутан оннотон атын турнирдартан, атын күрәктәртән тон туга оратылагай. Хама хүрүн уратта. Нотобанна хама уратта. Россия барта бастыгы кисне үһүснөөрдө бара киселерди. Ол онтогота урата болой. Мана состав күстә. Быйыл тем более улхан бары кәлбиттер юбилейный сыл онато. Это монголлар, колбора менен яхам бары Тастой дутан кәрәттәптер бастыгы немеддер. Дойду бастыгы немеддер. Билен тулухан күстәк турнир Иван Ярыгин туруккаттан биллер. Билен тон. Анан уратлак булды ягъни. Да, оннан Нургун хасыңы күн яка сетиһине галлын оннан иннике стартарга мякыйны хотуну бар. Мактал бул, мактал. Өскөбөргә 6-11 килелак богостор кисиләргә тиян калабет. Ол онна Андрей Медловец, Денислам Тахтаровы 2 алаксаннан бахая тутан хәл. 2 баһарлак төһмәк сагаланна хаксан 2-0. Токтама ден
Sübe materiyaddalar. Dara переводтата утара тактыр. Атактатыбыт, илибите колбатыбыт. Да билем манна тактарап кенне жүрәтәк стойка бедилер. Дара переводтур. Утарлачыбытыр 30 секундла хәрти берилди бите. Дара аксан 2-2ге болла. Минута 13 секунд калды. Бүтәһе кекке балы бутнан Денислам тактарап капсыган Никита Гаста. Капсыгыбыт сытыр кайда. Утарлачыбыт бүтәһе камсаныны оңор бутнан Никита Гаста. Беһе нагыс секунд калды. Иккелитен колбата Андрей. Оннар гуяга еган. Кебер тахыгын декке. Эгар. Кита быраксан багарар. Дара тора уста. Сүрбе 5 секунд калды. Дара таккан калар балыгынна бу төскәтә. Икке тутта күстә кайы. Да таккан истаганда Свистоктан кайыстылар. 13 секунд калды. Да билен. Олох, ногойдан бабытылыкка. Дара, атактан көрөр. Умсатат. Сүркәннәр. 5 секунд калды. Дара! Вау! Бар! Ахсан төдікіге! Андрей Медловец! Олды вау! Қатаң орды. Бәт лампашканы көрдірді. Онна таманна сақайрын тұстуға өл жачыларын әргәқсітті. Таманна челенж көтірі. Тоқтан ады тоқ. Рас 2 бал. Онан финал чемпионы Андрей Медловец салғы қабдылыр. Бұл көверге бұлырыңы ереген турнирін Боронсата Россия 4 төгілі Боронса медалін қағайына Севиль Назарова 6-0 ақсанынан Голидаден Белорусия күйін бағайы тұтан ехер. Бастығы түймәқті мүктенірі минута 10 секунда қалан тұрар. Елиден байын өссі өлелер Севиль Назарова. Опа! 4 бал! Онна ғараған балығыннаға тұтта. Таманнақсан 10-0-ға болла. Рас техническай көйіні етен Севиль Назарова финал чемпионы әрәлләқті қардылыр. Дара қапсығы сағаланна Ариян Түйтерін Надырбек Жуманазаров. Андойды Боронса призера Белорусия бастығы нөмірі. Олығы шөйді атаққа кейді. Бар. 4 бал. 2-ни берді. Арбитр. Егінен 4-ді берек қағабады. Ақсан 2-0. Онны бәтін. Собилан тұттар албағығар. Ножмен саттан салқы. Ржак Милза көханырыр. Оларын стойка болла. Дара, Мелниса киребі тұран қалар. Дара, чөй Мелниса. Молықтады. Олық тұран қаласты. Онын Ариян. Бастықы түймеғі 2-0 ақсанынан көйен ер. Дәрі атаққандар сүбә хаматер едділер. Белорусия сүймәддәмі командатын. Сүрін тренера Андойды үрін көміс призера Иван Янковскай. Онна Ариян Белорусияға личный тренера Ильяс Джумай. Оқ, дәріда! Надырбек Жуманазаров атаққа кейрер. Минута 5 секунда қалан тұрар. Тоқтағаны сына бұл бәрілі бәті. Ақсаңғы олар етақсы бата. 2-0. Тоқтағаны сүті қыл. Ола! 4 бал. Манна бағас көрді берек қанада. 2-ни берді. 2 бал. Ақсан 6-0. Онна 6-0 ақсаннан әрілләқ көйіні етен финал чемпионы таққар Ариян Түйтерін Сақахира Белорусия. Көхіл мұннықтан Александр Авелап, көк мұннықтан Кежік Седен. Көхілге атаққалар. Бұл олыттар көйбіттара. Финал чемпионы Ариян Түйтерін көрсөқтара. Александр Авелап, Кежік Седен. Бейін сәтті кейліға финал чемпионы Завуру Гуяп, Голомжон Абдуллаев, Ариян Түйтерін, онда бұл олыттар көйбіттара. Сетка бүйәт түгер. Көрсөйіқтара анығызкер бірге. Манна түйілгеға көрәтшілі сектордарғар
тыва онна сақахирен ылжаачылара хүддағыл бақтар. Оннаттан білген көбер ортатугар сақахире онна тыва тостугас колатын етілләчілері бағыстыры кесі әдалар. Онан үккеттіттен ұйлақ-ұйлақтан кесі болара күтілер. Бастығы түймәк түмектенне ақсан bir nal kuyok minuttан тұстар тыва бағығын тұғыр. Александр Авиловка 2:30 секундалақ сәрәти берілінне. Минута 4 секунда қалла ақсан 2-0 болла. Бәрі Александр Авилов адақтады. О, онна мүтчі тұтамызда. Мүтчі тұтта. Минута хүрбәгінде қалла. Әргендер. Bir bal Cembollah Aksan 3-0. 4 sekunda қалла. Нәра, адақтады ва, 2 бар, Aksan 2-3-ке. Devanda partер köleliğe. 30 sekunda қалан тұрар. Sürbe 5 sekunda қалла, Aksan 2-3-ке. Alexander Avilov bilgen Oturalaçıdan köbür tağıgar ebeter. Bir balı hurunargar. Hurunar tüganiler kıyılağından taksıga. Tebi konmağanlıktanılan. Kamsanıyor ottorbat. Alexander Matan balığında tatakkan oğurunna da jara. Ağız sekunda kalla. Sıdıgın kira kıradak paduat. Köbür tağırta. Wow! Beslerde kalın durar Aksan 3-3-ke. Aksan 3-3-ke. Onunla bilin de. Tebit var Aksan tüge. Bar Aksan 3-3-ke. Alexander Avilov final çemperiger arayan tütürünü kıtta kön körsüyoktara. Da. Büteger dılı, teğer dılı ölen 3-3-ke Aksan'dan tankisiye kıyılağından tağısta Alexander Avilov. Wall da wall. Sürün bolqomta behen setteki ilelekter bitiger. Huattar utuhu bu takkan heller. Bilgin. Köyok munnuktan Artyom Slipsov. Tıva begoha. Rossiya kitogullah finaliha. Nachin monguhu kıtta taksan kiser. Nachin monguş ederderge. Rossiya köyülağa. Onna ederderge. 2 dönce sürbe üssüllah. Andoydu köyülağa. Tustuktara bir ensettak. Oba! Jara alı kuşurduk. Adaktadı vat. Tilakka tüstü bit. Mantan teğardılı kandan yeni teriyerdekka. Bal butun ılıkka. Artyom. Turan kel Artyom. Jara herinlan takkan yer. Turan kel. 2 balı. Nachin monguşka verdiler. Toqta hoqten. Kördürür. Makabo hücüye. Tamanna bilen hücüyeler körüktara. Sökke bal Aksan 4-0 bolla. Aksan 2-0 bastıkı qamnanıga 2 balı berbedaktar. Ergen berekka. Ooo! 4 bal katırdı Nachin monguş. Aksan 6-0 bolla. Minuta 10 sekunda kalla bastıkı tüymek tümüktenere. Aksan 6-0. Rossiya ondan da derderge kıyılağa Nachin monguş köyeni her. Nere elinden tağıstar tüm. Onda da kakiren oba! 2 var. Burası kuruka. Deda. Kıyılağa kisi olanlara Aksan 6'ta kiye valla. Gördüm 5 sekunda kalla bastıkı tüymek tümüktenere. Onda kis tüymek. Össü hüddük tınağın naqtık ahara kütüller. Olattar sanyalanға tarqasılar Aksan 6'ta kiye. Vadim Semyonov Vasiliy Usturayev Artyomga taqsanlar söbe materiallar. Artyom to's trenerinden Yuriy Afanasyev bolar to's trenerinden. Ondan bilin Artyom Ivan Yarigin turnirgar bastıkı ergibga katay bağan bahaya toppuda. Onda da bu 2 kisi tigar Rossiya liderin katta. Davistanga kissaylar. Nere 2 tüymek sağalanna bağırılaq 3 minuta. Nachin monguş ili bayat perivotur. Lete perivotu var utara takka kiddibet.
Toqtoq. 2 bal berilinde. Aksan ağısı 2'ye bolla. Maçın monguş. Ergellen tağısты bud. Össü 2 balı verdi bud. Aksan 12'ye bolla. Bilin össü 2 balı hurunağına. Maçın monguş bu kapsıga kıyılağından taqsıga. Küske. Tollu bakka kiysen ihekka. Dere 2 bal bar. Sırıf atak eden bal berbetler. Minuta 5 sekunda var. Bilin da hekerde horumuk ki hekker tanalar biremete var. Dere soto glokkon koror. Okse yuhattan lampas kalan. Göt balığından 14 ikaksandan. Etaqatilah kıyınetiyen maçın monguş. Tababağa. Final çeperiger erellaktik taqsan. Hatta neder bağış bitiger. Artem Siletsovka. Bu kaytarıtan verenen össen niger kıyıları bağırık kayın. Bilgin maçın monguş kisiden keten korobet. Ol kemge 7-10 kiloga final çepere. Alek Famin kıhılmunluk. Onna kinin utarı Azerbaycan'tan Murat Yevloyev. Alek Faminga sübema terede tağıstılar kini tuz trenera Anatoly Sipsev. Onna Sakayrin sümeddeme komandatın sürün trenerine behnen tolerantçı Vadim Semyonov. Baharılaq 200 tühmek 3 minutata sağalanmıtın bigerge tersivis toğu arbita sudiya ihirde. Onun 200 tühmek debilin tağahannaqtık ahara kütüller Yevloyev badaktır. Alek kömüşkener tağın allara tüyeren beren. Ondan bilin bete kendiger taqqahatıga kamsanıtın oğruqtaq Yevloyev badaktır. Alek korsor ondan bilin manna omsatar delan nabigaydan kenya taqqahatıqtaq eriye tutan minuta hatta günde kalla. Behen 9 sekunda kalla. Jara loğuşu perivoda qodu bal. Bal bar. Aksan 2-1'ge. Behen 6 sekunda kalla. Kanga Hagaristan jara tilaqattan allıbat. Tabaqanu gambarenes. Ok de. Asoda Golikistan doktoryanistan korar Murat Yevloyev. Sürbe sekunda kalla jara. Tolu yokka. Tabetan kontrollokka, umsadar dekka. Oh, derada, kibet periwatan taqısta. Baraqsaq kurduk balahan yueskada. 3 sekunda kalla manna barmaq bunun nada tuluy. Da qata 2-1 aksandan Alek Famin kıyını hediyem final çeperiger taqısta. Hılaqtın ahnak kesi wallah. Murat Yevloyev bütek sökündağa kuttalı yuesketangsta. Jara bu köberge. Aysen patapap kökmünlük onna Zaurbek bugulap asetiye beğa. Bir bal Aysen patapapka. Minuta 4-5 sekunda kalla. Aksan olları taqqalek. Oh, jara bugulap bana kita bar, ket bal. 4 bal Aysen'e bir ektaktar manna 2'ni verdiler. Aksan 3-0 valla. 4'ü verdiler. Aksan 5-0 valla. Onlardan kas. 1 bal. Aksan 6-0. Oh. Adaqtahan valla. Kamuskan yaka. Muna kasukunda kalan turar. Tok. Oh, jada turan kalla. Dara 2 bal. Ola kusur kamdan ne valla. Aksan ağısnav. Tat. Ya, bilemet ibada Aksan ağısnav. Aysen patapa perellaktık kaya niher. Ergen ber. Adaqtahan valla. Adaqan tuttuvat. Turan kalla onna tamanna. 2 bal horunnak bunda. Ah, kıksana. Bal. Bal berellektakda. Aksan 9-0. Oba, taqdir Zaurbek. 1 bal. Apsaga ya bita bollar Aysen patapap kıyılağından taqsiyete. Dera bugula balok toqtolo hoq tühetelenler.
Айсен раз техническа кыйын оророр 2 бал тийбекке хаджар. Дара бугула батактабытын көрүстө. Дара төбөтүттөн контроллан. Забеганиева оңордор әрі. Бугулап көмүскенне. Бал. 1 бал ыллы бұдара раз техническа кыйы болуға. Табили Заурбек седака патаққа көрін көреміз сөпкі түбенлерек тақпыт. 1 балы хорунна Заурбек седака. Заурбек бугулап. Ақсан 2 оңға. Бугулап мұстығыт. Опа! Şu da gol taktı. Şu 1 bal horunna. Aksan 3 oңға valla. Minuto 15 sekunda kaldı. Hop! Darada kagiremit. Turan kaleka. 3 sekunda kaldı. Toqta balı sıvatlar. Aksan 10 yüzke. Aysen patabap köyünü etiyen. Final çeperiger taksar. Lev Pavlov. Ramiz Gamzatov kişileri yaraqsan bir geten neste 30 sekundala hareketinden Ramiz Gamzatov 1 balı horunna. Minuto 13 sekunda kaldı. Teraleva dakansa. 25 sekunda kaldı. Atakar tiba-tiba 15 sekunda kaldı. 10 sekunda kaldı. Tara, atakar gitti, tulakan. 2 bal. 2 bal. 2 bal bar. Dakansa. 2. Kubik kadar 2 bal bar tanya. 2 bal bara. İki bal bar. Görübütüger. Nota beligen. Sujuyalar ılıqtıra, körüqtıra. Dara Lev Pavlov ıstanqalı turar. Действие без оценки детlerdi. Дегенен кылга берек кахабы тагын. Анал тақсан 1-2-ге болла. Ramiz Gamzatov salgı. Final çeperiye takkar. Lev Pavlovka tambuh kaytarıttan septaq. Anali soğustan algı kayıları sitiheriger bağırıqqa. Adirken bağış büt bət. Tığağınaq kisini gördürdü. Gündü görücüler tam bilgin final çeperiye takkı kisiler bit. Yüksülere tümüktendiler. Bilgin bullağına bu kırgıtlarga bir henkiyle polufinalga taksarı henkisiler hağlandılar. Bilgin onu Aleksandra Karamzina taksan kisiye bulurunu yarigin turnirin baronsa prejora. Onu tahanan 7-10 kiloga Oleg Fomin gıtta 7 patapapallar. Bir sette kiloga Arian Tütürün onna Aleksandr Avelov kıyılaqtara polufinalga taksıga. Onna kene ol para kıyılağa Gulamjon Abdullayev onna Zavuru goyup kıyılağın gıtta polufinalga kisiye. Össü onu tahanatta bilina bu gördübüt Lev Pavlov Ramiz Gamzatov kisiyleriger Ramiz Gamzatov'dan kapsığı bulahan tukarı tuğudağını oğur bota 30 sekundala seretinden bağlı bota onna bir gigak sağından kapsığıga kıyılağının tağısta Lev bütehiger destiviye oğurda oğların ton onu kata setete hoqten sujuyalar kören baharını ılındılar 2-1 sağından kayıtlarını surunna de. Onna Andrei Medvedev 61 kiloga me polufinalga taksarihin kisiga bar onun tasalgı koran yaqayın onna gaddan yaqayın bege kömebet ari kartık martarınna Allah are atan toq parsıdatını bartını tabıt manna sakahirin tustunu taptaçılargar aras toqtarından sitimlerinden sıddatı bartabara turar ondan ton ayranın birgah bolar gıtıgar barqa maqtal. Tara gündü koraçılar. Четвертьфинал. Final çepere. Gılmınlıktan Arian Tütürün, Gökmünlüktan Aleksandr Avelov. İki Sakahirin tustuğuz kolatın itilletçilere. Arian Tütürün Belarusya'nı gömüskür, Aleksandr Avelov Sakahirin.
Dara Ariana taktır. 2 bağlı horunna. Aksan 3-0 bolla. Aksan 3-0. Salgı kireske Arian karar toqtahok. Bastıqı töymək tümüktenna. Aksan 3-0. Dara kapsıhıbıdır kirebet. Arian tütürün. Alexander Avelap 3-0 aksandan. Arian tütürün kapsıhını bahayan yer. 4-5 sekunda kallaq sağıngaları taqsıbat. Oğlatlar bu kaybettara. Finalga taqsarıhin. Zavurugu yaptın koşuqtara. Sürbah günde kallaq. Alexander Avelap da tüyetilen radaqqa. Tiyda taqtata. 12 bağlı horunan. Aksanı 3-2 orada. 14 sekunda kallaq. Dokuz sekunda kalla. Oh kana. Alexander Avelap Arian tütürün kesilere 4-2 aksanından tümüktenine. Onun ben settekilega Zavurugu yap Arian tütürün kesilerin koruyorpet. Al kurduk alan kudzo yap. Kotugu asiyeti alanya. Wonna kendini tarih Alek Famin. Bu olatlar kaybettara Inalbek Şeriyevka finalga taksar. Oh derada Kudzoya badaktata. 2 bağlı horunna aksan 3-0 valla. Bastıqı tüymək tümüktenine Alan Kudzoya Alek Famin kesilerger. Aksan 3-0. Ova jara Kudzoya pessoda gol. Telaqattan tardanıllah. Bir bal kıhılga dem bolla. Aksan 4-0 bolla. Aksan 4-0. 2 minuta sürbah günde kalla. Ya Kudzoya pece 2 taqtayından. Otuhu bu. İkili bağlı horundan aksanı 4-0 goňupda. Minuta 35 sekunda kalla. Össökki bağlı horundan Alan Kudzoya. 2 bağlı. Toqtağını hoqten bolla. Aksan 4-0. Minuta 4 sekunda kalın turar. Biligindagını toqtağını sütelik. Trenera Anzor uruşa palauçötü koran turar. 2 bağlı horundan Alek Famin. Keten korar. Bu olatta kaydak dostalların onda da taktik atıtaları. Şeriyev trenera Anzor uruşa koran turar. 30 sekunda kalla. Ada Kudzoya batakka girer. Kalışka deka. Dere! 2 bağlar. Battılar. Ulala! Yato lula. Sürbah günde kalla. Aksan 4-4. Stoyka demişler. 16 günde kalla. Tilaqattan Allah. Tur. Bal. Dada 10 sekunda kalan turdağına aksan 5-4 bolla. Aksan 5-4. Dadi tilaqtahına hüddan tüyer. Alek bilinde. Baru hoğun bardı kördürün nada. Hoğurun nada. Körük mü? Kırı dikkat. Sette sekunda kalla. Bakın sağa. Bal! Oh, jalak kılak kaytarı bolla dağar. Ağayak millimetre tibada jekka paksan 5 tökke anan Alan Kudzoya kayını etiste. Bilin Çeleşko'dan tüyer Alek Famin monnuguttan. Pamanna tasa tüyerükten mütünlükten medan korbökke kallıbıt. Ol kemge Bashir Magomedov Andrey Medlavya hataqtata. Oh, jawanna Bashir Magomedov Kuttalla balanya tüyeren 4 bağlı horunna. Aksan 2-12'ge bolla. Anan Bashir Magomedov Ras texniziskay kayını etiyen Balu finalga tağısta. Ol kemge deda manna akı berge
Hırdak kisi oturar. Naçı Mongoş Ahmet İdrisov kisilere Aksan Alta Ağıska. Aksan Alta Ağıska minüte 5 sekunda kalan turar. Allan Kudzoyap köyüne hediyen salgı polifinalga kisler beraberler. Non sette 10 kiloga bilen Ayşem patapap kisa takarın ketehebit. Ol kamya Umar aponna Ayşem patapap polifinalga taksarin kisilere Yuha setkaga sette 10 kiloga Inalbek Şiriyev onna Allan Kudzoyap finalga taksarin bağırsallar. Ondan Allara setkaga kim taksaran bağırsı bolar. Umarap Ayşem patapap. Nara Ayşem ataka girer. Tilakattan tuta hajar. Balılıka kotarma. Halkı gireske. İki balılık. Nara Nursadat'ta lidim bujata. Hareket yaka. Oracak miyazda kalla. Ay yok kaksaham bolla. Против сустава ден турдулар Аксан 2-0. 5 секунда қалла бастығы төмек түміктенлері. Дәрен қоқа. Кейбі бәлем болын берді. Инне лебіді субуян тахарыққа. Лебіді субуян тахардақ бұтына кебалы ұрына өт. Тахар. Бал. Bir bal бар. Аксан 3-0. 4-3 sekunda kalan turar. Dere tobuga toqara bolla diyen birastanna tamanlık bolar kapsıhiga olarantan ardıgar toqta kestel bolbataq salgınalarlar tığınalarlar dağını birastan mütügenler elbaq bolatçı taşsen bilgin kehiten keten körün turar. Oh, dara ataqta. Umara pataqqa girer. Bir bata, bir bal. Onu tabilen sekunda higer 2 balı bir bataq butna. Dara 10 kiloga Ayşem patapap köyüne hetiyen finala qarıgar kiser beraber Allah. Allah koşu kisini kodurdu. Nottan bilgin senyalanga baran. 10 sekunda kalla. Dada kutalla balanya bolla manna. Biledik ki balı verir tügen yer. Oh! Bak sen 5-5 ka bolla. 5-5 ka bolla. Le Pavlopet kurakta hitten torur kuttallanna. Artyom Slipsov kamoyokin torata. Nachi Manguhu Ahmet İdrisov bahaya tutta. Oh, namusa mehtikana 5-5 kaksandan kayıniyetiyen Ahmet İdrisov kutta finalga taksarin kapsahar beraberlah. Birintan bu final angargar taksarga beraberliga bir kişi kalla Magomed Eltemirov onna Kurban Sharayev kaybettara Ayşem patapaptın finalga taksarin kapsahıga ol kennetten takihangi programma tutar polfinallara köröbüt 2 ol bu polfinallarda Aryan Tütürün Zavurugu yaptın ondan bu Eltemirov Sharayev kaylaktara kimden keser Ayşem patapaptın onu takihangi programmаны bari birde köröbüt. Jara Zavurugu yapkahıl monluk onna kök monluktan Aryan Tütürün ben 7 kiloga Ivan Jarigin sürbet 4 tıllaq tühülgetin finalihin kim boların baharsallar. Dara! Toru dakika! Tamanna tavuktan tağıstaklarına bal berildi bet. Toq sürbe 3 sekunda kalan turar. Aryan betu şüvede kamdanna. Kamdanıtın höpke tübeyenler astı bu tuğuya bu. Sürbe hükümde kalla. Bastığı tühmek tümüktenle. Aksan 1-0. Zavurugu yap. 30 sekundalı aksaratinen bir balı horunla. Jara. Kaver tahgar utana kalla.
Хайдах бал хог анника, бал хог. Челлендж проигран дем болла. Ахсан 3-0 болла. Ахсан 3-0. Блин, Ариан Лелен надо. 2 минута 49 секунда қалла. 4-5 секунда қалла. Ахсан 3-0. Otuz 5 қалла. 35 секунда қалла. Нера! Два қалла. Бiri берілді. 30 секунда қалла. Ахсан 3-1-ге. Дальше! Тұрын кел! Сүрбе қалла. 14 секунда қалын тұрар. Ахсан 3-1-ге. Өттай. 5 секунда қалла. Ахсан 3-1-ге. Завуру қойып. Ариан түтірені бағайы тұтта. Онна бен сәтті келеға финалға тағыста. Айсен Потапов Курбан Шараев киселері ағаламна. Балттара мөнті қалла. Курбан атақтыр. Дәуінна қайда қамдан арабты көріққа 2 балы ғұрынна Ақсан 2-0 болла. Дәрі Ақсан 3-0 болла. Басты өті өмәқті мүктен ара 1 минуты қалла. 4 секунды қалла. Өсті өтігіл атақтыр Курбан. Онна бұл сейгер салқы көхін 2 балы ғұрынна Ақсан 5-0 болла. Бастығы түймәқ түміктенне Ақсан 5-0. Дәрі, сен сөзді тәңі таққастанан көрді. Оғынан бан Курбан бәлем тұрар. Курбан білен көйен еркей бұйтын олақанның тоқтағының қамданыға кире таққа хаты оға. Дәрі, манна көрсіоққа. Отары көрсіоққа. Анна қоннаған тұтан шөй бәті оқуққа. Тора қаман қотан берді Айсен. 2 минута 15 секунда қалла. Дәрі. Адаққа келбетін көрісті бет. Сүрбі күнді қалла. Манна біраққа атардан көрік қағып. Үрдәғын ұтары қамданан көміскенне. 10 секунда қалла. Қапсығы түміктенері. Айсен Потапов Курбан Шараев кесілері. Да, Ақсан 5-0. Көк мұнықтан тұсту Дагестан бұғы Европа көйілаға Курбан Шараев көйіне етісті. Онна Иналбек Шириеві күтті сарсын финалға көрсеуға. Онтан Айсен Потапов харсын кейінгі программаға боронса медалі бұджағыға. Дәрі, күнді көрәчілер, бұл күрдік 2-інші сүрбет өтсіллақ 35 түгілін ұтылар Иван Яригін Кубаға түміктенер. Бастығы күні ол күрдік олаттар бұд 2 олаттар бұд. Бен сәтті келеға Ариан түтірін Завуру қойыпқа көйттерді. Онтан Айсен Потапов бұл себелеген Курбан Шараевқа көйттерді. Оны тахасын 2 боронса медалі бұджағықтара. Кыргыттар бұд бейін келеға сарсын бәбәлерін күтті учышителіне кейсіге кейсен баранлар боронса медалі бұджағарға бара бұлалар. Онтан бейін 5 келеға Севил Назарова әме учышителіне кейсілерге кейсеға Евгения Огородникованы көйбіт. Анастасия Сидельникова финалға тақсан Евгения Огородникова әме учышителіне кейсеға. Онтан бейін сәтті келеға әбі кем Теодор Постников отырыла хатчытан Муса Мехтиханов финалға тақсы бұтынан сарсын Теодор Постников учешителіне оскутар қапсығыға әме кейсеға. Онытан бастығы көммет бұл күрдік түміктеніне сарсын 6-15 кейлерақ олаттарға 2 олаттар бұт тақсалар. Онан да асыңғы күні әреләқті күшке әріне күйті біт. Оттан төгіннен хақайырынты судын таптачы бар отып. Бастығы күн оттан кухағаны хоқта дек әме дағыны Мантан үшөй болуын әпеті дек қағып. Бейхан сәтті бейі Ариан түтіріммет. Қас сыван араттан әлбәқ өр хоғыз тоқты бұл кәнне. Оғық үшөй тұстуыны көндірді. Қадақ күдді кеті Амир Чамзыны
балтара 2 минут егер 10-0 оңордо оннотон Заур Гуептин оқ тәнкисиете оннотон Олег Фомин кыһыбах билин иккили полуфинал болон хәпәтә иккили полуфинал болон хәпәтә оны тотоқ парбытна хасын оттарбыт хаятар дагыны бронза медаль вектора женерне бит оннотон хака жана элбак бай келбет о юрдер хадара хака херегер хаҗар кудукпун онна то оттарбыт уровеннара та үрдәбит хин бары тәңгә киристебит төһө дагы аяк повар бу тен бары китте тәңгә киристиләр оттарбыт оннотон атын оттарбытна терене күтәбит рабаҗа оннотон бу бастыгы күнгә хака херен сүмәдәме командатын эдер богостора бастыгылары кытты бу оттартан Томаннык чорботу дем болбадак эм бәян көрүгүнөн кем тустутун ордук астына көрдүгүнү. Отмен те Артем Слепцов китайстин бастан түбеспитин интервьюгавите мите Зувань Хауден андайду призера молодежка он то бәте шөй оны бәте шөйдик кайда оны начин монгуштун жигинен шөй бәте киссен тон начин монгуш тустутугар киран хава дехпин багарабын бәте опыттағы бағысқа оны то кисе оны Лев Павлов жигинен инте багардагына бар битти багардагына үлеләне бар бит ите үлегердә Гамзатовтан оны тете Лев Павлов оны Артем Слепцов Авиевовта шөй тустуны көддөрдө эми Ариан түтринен тебистен киссен үсиккиге оны хадак кудуга сотувине битек секунделерге на характери тахарда декахап оны Фамин Олег ите аван кудзоевы кытта шөй байтек аксаны төттөкке тагнан баран о кагая секундда кабыдыр о күрән кабым дир тан ченчего Россиядывы отыр шөдик анализтанан рытывынан тан киселлерини Да айталы итнаринен барга мактал оннотон бу олаттар бит өссө баалар онното үрдөктөрө хасын 2 боронсону бу жабыт оннотон эндики яралактык кардылы пасыңга оннук бывае оннотон до конца вот обтерга жабыт оннотон үшүгө эре күтөбүп күндүк арачылар томанна разминочный зонага көрөрбү курдук полуфиналга кыйбыт багыштырбыт тагыны онното учишилка кисекта багыштырбыт яһаннар оңорожалар олар быстарыгар сака багыштыра эме баалар күндүк арачылар то бигин небитигер биги хедер каскиллах тустукпут республика хүрбөт 4 сыллах 6-11 кило кыйылага оннотон бу Иван Яриген турниригар хамаңна гытын кытынна онното 5-9 килога онното Артем көрөктөһи тухунан ханаларга үллехин бүгүнгү күн кайда астай кытай гытта киси нокенттен кисилергене мекыл гастык Ну тустук кайып тянадым меселе кайып ксалдым тынеме начин тустутор кирен калында адыте кондогон тыны бем закладым тогоме котоктакын дянабыз оннотон онны көлөй 5-9 килога түһәргә төһө рахана бити олтуһна ох шөй барта үшөйдүк чипта тустук кайып оннотон билген 6-11 килога эйген каннык стартапка көрөбүтү оннотон индигер чемпионат России бар улахан жоңго оннотон допустакын онно путевка мох дальний высоко братах келерне хох бем хаспар молодежь колында 3 февральга болор уландыга онно көтөбүт Антон Колобра ол эдердерге Дальний Восток кенттен улахан жон Дальний Востокка мекетте хан хаппата кытыкап атак туунур баттар улар этека элбак бай көрөктү Саптатоннан университетине багарабыт, онна тапшырактан игинен, онна иникетин бу турнирга такыйны күтөбүт. Мактал. Кыттарбыт эме Хасан кисектере Александра Карамжана онна Александра Копылова бәбәлен кытта киселлер. Севил Назарова онна Евгения Городникова састан сананы катагыр капсыга кисәре яһаннарын аңра алырлар. Ja күндүк орашылар Иван Яриген отут бәһестөгөлүн ыдыллар төхүлгәтә 2 күнә сагаланна бүгүн эр жоңга 6-15 7-19 сүрбе 5 килле кыттынылыктарынно биге уолаттар бит Нургонск рәбен Жулусхан Тотонов Роман Николаев Никита барып кыттынылыктара оны тахнантон хананы оскутар капсыга 5 киллега Федор Постников онна Яков Павлов Антон Хәтта 10 килога Хасен Потапов боронсаны бөҗәгә яңгы программа Ариан Түтүрен эме боронсага кем таккарын күтән алыр. Аны тахнан тон кыргыттар бутыгар Александра Копылова Александра Карамжина кыйбыттара
Ühüs mestehen Полина Лукинаны гытта тақсықтыра, онна бехен 5, бехен 9 килаға Севил Назарова, Евгения Городникова сананы көтоғыр қапсыға әме балылар. Онантан бүгінгі күн әрілләқті қардылы бұд, оннаттан бұл бері тақарығар күз көмі бол бұд, өвіл бол бұд ұрбайнеттар бұдығар барға мақтал бұдын тіреті тұстақ бұд. Онна бұл бері спонсорынан, өйөбілінен болар. App Store цифровой техника магазинынан, онна App Store интернет магазинынан өңөтінен туғанын сыналары аудамыр. Оннаттан бұл күртік спорты өйілерігер барға мақтал бұдын тіреті бұд, онна түгенінен туғанан бейгіне бұл кәлер бітігер өйі бұд. Спорты сүгіриячілерге әме ұлаған барға мақтал болуқтын, ұры яқа болуқтын. Еккес көмітін сағалы қайын. Кемне акаверге кыргыттар быт баронса медали быт жаһарга барапылыга тақсан киселлер Александра Капулова кылмындык, онна Александра Карамжина кёкмындык. Дара переводтан өсө кенне таққан багартылыр. Элитин тороккан хыджар. Бал. Bir bal Александра Карамжинага ақсан 2-0 болла. Дара каннер тағыста. 2 балы хурунна, онна сөкке балы хурунна 10-0 ақсаннан раз технической кайнетиян Александра Карамжина баронса медалихин Полина Лукинаны кытта кияға тақсан бұл жағыға, оннаттан кыспытыгар әренебет бұлырыңы көрдөрүйтін қатылыға демет, оннаттан баронса хин качырға албахан өссө бидді көрдөрүға ден әренебет. Дара Евгения Огородникова отыралахатчыта яғыны аспатағынан Евгения Огородникова салғы сананы көтоғыр қапсығыларға әрәлләқті қардылыр Киргизия кыға яғына аспатағынан сірәстар. Дара ол кәмне Красноярскай кыға Татьяна Новиготта Севил Назарова кейсәджер. Севил Назарова 2-0 ақсанына көйен әр. Дара лоғышырды қамданан Баканса аңырбата бастықы түймәқтіміктенне ақсан 2-0. Опа, жара тақтағын бұл. Бәбі қамдан ұбытығар сөпті бәхіндерін. Красноярска күйәкке балы ғұрынна салқы накаттың бағарар. Бәлем болуққа, көміскенеққа. Даманна накырвайдынеға. Үлелеққа хап күрдік балығынне өсканылла. Биттебе үрдүктүк кайдак бутна кыйы калега. Тан кирсиге. Арыгырхан боло жара бакка такка кийдебет. Туран калека. Олог растык атагынан олуяна тактан баран. Атынан кабиста. Балтара менү тагалла ол кемге. Отарала хачыбыт. Ары быста быхытыйда олону туханаммыттан кыйылак баллары хурнука сөтөгөлө тактады бат. Дәрәдә, челлендж проигранден болла, ақсан 5-2-ге болла. 5-2-ге болла, білеген Севил үлелен нада, біремета 5-4 секунда қалла. Челленджі қоттырамы дөссі бір балы берді. Дәрә, лоғы шөйді адағаттан олуян. Балын ғылара кіп қырғалы. Меллісі, түннекке бал. 4-ді бері қағып. Да, бәт, 4-ді берділер, ақсан 5-6-ға болла. Ақсан 5-6-ға болуқтақ, табыло 5-4-тен көрдірін тұрар. 2 балы берділер. Севил көйттаран ехер 5-4-ке. Табілеген 1-3 қамнаны көйіға ағалықтақ. Сүрбе күнді қалла. Севил Назароваға мұнығыттан күшке қағатылар. Үлелен нада көйіхін тоқ бар қамнан тыңдың оңыран нада. 10 күнді қалла. Дәрі! Түгге тағығар үттенлерін 1 балы ұрынны бұд. Ақсан 5-5-ке. Бұ түгенге бейге көйен ебет 6 күнді қалан тұрар. Қапсы үтіміктенлері. Да, ортотуғар түгілгені тұтан тұраққа. Әрген беріқа. 2 күнді қалла. Дәрі әмелісі бет. Бал. Ақсан 5-5-ке. Севил Назаровада кытанақ тыңағыннақ кесіге көйілағынан тағыста. 5-5 ақсанынан. Дәттәте бітәк сөкіндіға құтталы өскеді артта. Желі қоттақ Татьяна Новик. Таманнақ көбік көтін түсті. Білген қатылағыны көріқтірі. Таманнақ мәккүйер надады хоқтияны бұд. Тағы көріктенмеді.
Бәс, қайдақ тыңдалар. Көк бұлла. Синий! Рөсі ағардылар. Севил Назарова көйілағынан таққар 5 ақсан. Нақта бізден кесі. Онна барансаны бұджағыға бірапылла. Онан кеға, 2 кіспі барансаны бұджағар. Онна Евгения Огородникованы күйтәбет. Түйілге атаққадан. Түйет балан бейбетлер өсі. Характер көрдірін көйді бұтта Николай Гаврилович. Характер көрдірін көйді. Онны характер көрдірін көйді. Желек оттақ көйді. Олық соқтарда деп өт. Инде қолыра ки ылалан сөпілай. Қолы түйет балан бейбетлер өсі 2 балан бейбетлер. Онна ки... Нері бұл атылағаны көріп қайын әрі? Үстінден бады. Әпке бер біттірі біттірі. Тахын бір желек оттақ кейіне әтелеріне на голову выше көйі қанада. Енді қалысылақ түгені өскерпәкке. Нота білейін кейі өссі ұғылаққа кейсілер болуқтары баран сайын. Халқы көрін ехебет. Жолысқан татонап Роман Николаев онына Никитаға барып кейсілерін күйдебет. Тәрі, күнді көрәтшілер, бейгенде бітігер сақа еріттен, мәғін алаш нөрікті әйдеттен кәлін Александр Павлов бастықытын ереген турнирін көрәтшілер, оннаттан кені бәті альбомна күманны білдер спортсменлары ең түйер, оннаттан бұл Красноярскіге кәлбет сыйлы ғыруға бұвайсар сайтиеві көрсәр кәлбет, оннаттан көрәқтәхи тәрәхінің тұғынан ұйталы қайын. Төхі бәкке көтен кәлігітей, қахан кәлбекетей? Бей болағаны бәғаяк кәлбет бүт, қазанғалай бүт чайын. Хүйшігі болын қалдығы сөмілетінен, оны көйен ұспейді аваққавыт, бәғай көйен көлбәтеуі түндігінен бұл. Бүгін марын әдде қалаймыз, 9 жастан қалаймыз бұл. О жартамы жай, күйрен жау. Ол көй бәу болы. Олап әшетілінен ашуе. Үшуе здание. Олаға здание. Жәннекті. Оны бұл самы сылым ден әме коллекция бар, бұл альбом бар. Ола қайық жауында бараларын кәтті түйен. 2 альбомын ағал бұтым, оны главное Иван Ерегін Хергене бар, Аталиялын Коркинға бейеға Якутскай кәлбетігер үспітім, ол қасқамын жауын, оны көрдіқ бұна альбомын алан аптауғырап баттадықтақын. Амы сылым ол бар. Олар нөрекші бар. Бір сақай дегер бар күрдік, ананы ғанжауын. Олар барын көрістіқпінді бары сақалар нәшіе байыдың. Ұруй айқал болдың. Сақаларға ұруй. Жауынны олаттар бұзы сетігіне. Ариян түйтеріне ақ бұрынзаны бұл жағалара жану бары өже қайын. Табылин Красноярскіға олықтақ біреме 2 аңар час болла финалларғылы өссі 4 час бар. Оларын томмына көрәтшілер хүдді қалбақтар. Манната билетинен ары местелere ыйылла hıjar bolan çomaqtahan olur battar. Оларын тахин хүдді бақи бар финалларга өссөл бектер ақсаға сирitten келбет олжачылар хүдді қалбақтар. Оннаттан бұ күрдік олаттар бұтығар әрінен кәлен көрі hıjarları табиғи өре бітірі. Оннаттан олаттар көддақтарына қағы үйілдері істерге дағына жүгай. Онтан Никитаға барап кесетігері хитті бит. Бұқавары хүддіғын өділер. Оннаттан өссаманна олықтақ Красноярскай көе Никита ден Таққан істеғалығанны қағатады, Никита әрген қайған көрді жайып көрді. Тәні көрді түгенлер әлбақтар, көрәтшілер бүт әлбақтар. Оннаты қаманда егер тоқ атмосфера жүгет дейқанады. Оннаты бігі өссі түгіл түгенлер көғанан бәт барға мақтал бұтын терер жәқпіден бағара бұт спорду өйір урбаниттарға, спорду өйір бігі күнді көрәтшілер бітіген мақтан өйқпіден бағара бұт. Әге бар болаңыз бұл бері ұғылла. Оннаттан бігі тақсылақты күлелі қамны жабыт. Анан өссі түгіл барға мақтал бұн терерден тоқыма бұл бұл жаңға ұруй айқал қылларын әтәбет. Бігі ұлағына бұл банда пресса зона тұғар олар бұд. Баннаттан тоқ бар. Дайыстан командата болдым. Бурятия, Иркутскай, бәбет бұл банда кенсәмір журналистер боланлары бұд. Сақа әріттен спорт Якутия Александр Пасельскай бар. Оннаттан нақаду ләлі жар бай бұд.
Адвокаттан берине Виталий Алексеев онна Николай Бестинов тахараллар. Белемнән унната хака хириттен бәһе болан хаҗабыт. Дикке оператор үс журналистем булар бу. Мен итачы курды хаҗабын Александр Соситемгә ихтнәриләре үтән яр Николай Бестинов радионан сака хирин олох тохторыр датартан билеген хака хиригәр себәс соғынотта радионы истәчә хүддәр бак булыктан оннан кайдак галларынан биһиги бар социальный хитемнәргә бардыгар сыттан ябыт. Да оннан Николай Бестинов хаңатын истебетак спортду хәңәрәче хака хиригәр хок булыктан күгрутун сүрдә һәргәхтек кәпсән сырдатар оннан бу отут бәһис юбилейный турнирга Николай Гаврилович Бестинов эме юбилейный ярыгына булыр. Оннан Николай Гавриловичтан түгәннән туханамбат ыйдалахка ото 10 түгел ярыгын турнирга рөләтен оннан бу ярыгын турнира тук оратылак күрәгәй атын күрәхтәртән. Онны тук булай. Ахпак бар китик онус түгелен кәләре пеманна. Икетенче бастыгын икетенче онус лахар бит. Бастыгын онтон тоқтоға хоҗа булады. Онны 2 ел тоқту җибидем. Пандемияга миннәргә ди. Онны нар кәлбидем. Онны икенче онус лахар Россия чемпионаты германияда. Красноярский бу онны мекәлә җибит. Тимур Пестеров финалга тахсаргар. Сөп онны тук булады. Бия хаҗар бер хәни күдүк. Бу журналистларга хаҗар чугас булган, онны хаҗар бу аврота чөй багай. Атын күрәхтиләтә Аллаһ атын. Онны манна бу Иван Ерегин дойдута болан, эки түгілі олимпийский чемпион қадары бары түгі хөбілілер, тұстуыны хөбілілер, оны наға шөйді тәргені талдар. Олық барыта үмпігар тие барыта, наға шөйді олар онына бұл құрақ тиеге тоғыра бейі бәғаштар бүт әлбәқ көйілер манна нар тоқ болғады, әтергілі қайдағара кей өйбәден отыптан дақсар. Шөй байы хаңа арыйлар бар болалар, емеданы қомақтылақ түгендер де бар бола хәджібіттері. Оларан хим бир манна саңа аттар тақсалар. Хақалаттан әлбәқ аттақ соқ болуқтақ. Онан қайдағара шөй бар ки қайдағара кәтәһәр ақтар бұл манна бұл құрақтығы барған. Онда ұрып болған әте әтергілі Виктор Лебедев тұстар хағана өсі текім Фригонтовтақ, Контоевтақ ен хағана жон бары бәдер масыналарын кәлелер әте. Дикті бағай әте. Ұрақ баян болды. Бәдер масыналарын кәлелер пойыһынан кәлерде жоннар баллары да бихеме тоқоранар Новосибирскеге барам бар Новосибирскетеннар тугунан кәлер пойыһынан кәлер дип. Нар онны көтө маршрут бут. Ойын булана кайдагара ки актар онны кайдагара бирген ха шуды хан деген. Ки бар батаганы кайдагара ки собо тууру көтөп көтөп собо ханыр көтөп ди. Онна кам магарар манна сакал дачылар олусал бак болалар. Олусал бак. Гыдаганы турнир Бақтар де. Хиллер оттарга күскеме болалар. Онда таки ханги программага 5 Боронсовай финалга би учаттар бит, онна кыргыттар бит баллар. Онна бары тин таксыктар жаммут хаттон килага металл кадес бит. Константин Капронов тихана апт оно айсен патап тагыста олин кадар эреме куду биян саттагам эреме бит Лев Павла бар кадыр тютүрүн кадак туруктаган бил бәдә дебе жан тютүрүн олук шөй туруктаган кадырды ди. Загуру табистенге киристе. Онан булана кыргыттарга булырын эме олса бак металл келбиде. Быйыл эме ол планкаларын түйер бакалар өдөтө кодуктар. Олин туактя хабы. Буламыт тулан сөп. Оны олаттар билген олук шөй туруктаган жаллар, оны удасачылар бут төһөдө күчтө актырын хен кадар эренебин. Каяндаган металл бар болоди. Манна тустуну фигурян карачыларга хама интерехне капсыйыттан кеханге түгөр кимнин булады. Ариян түтүрен онна Голомжан Абдуллаев кисилер. Онны булады. Олимпиадага соуру бою бакай хаспитали. Онан булана ол хүддә опуттахи оны Ариян этергел Олимпиадага местелебин дил булана жаманлык олаттары кыяктах. Онан манна көдөрөктах. Оны билген Белоруссия сүмөрдемет командадан тренер барам калбиттер. Иван Янковский главный тренер калбит. Оны көрө жалдар. Билген холбар Европага киме үтер бутын. Оны олимпийский путевканы бул жага кимнә бараларын эме сүмөр диҗалдар талага жалдар. Онан кинне көрөтүл докторна Ариян түтүн олох этергел эти Олимпия каяннада. Международные соревнования по вольной борьбе среди мужчин и женщин. Кубок Ивана Ерыгина 2024 года. Команда Ерыгина.
Добрый вечер, Григорий. И в Бурятии как развивается детская борьба? Ну, в Бурятии у нас развитие, конечно, идет все так же, как сказать-то, по старым меркам. Как раньше развивалось, так, в принципе, и развивается. Но хотелось бы, конечно, сейчас внедрить новые инструменты, как школу-интернат для талантливых детей. На сегодняшний момент у нас, конечно, в Бурятии это считается как-то недостающий такой момент, что нам не хватает вот школы-интерната. Ну, работы сейчас идут в этом направлении. Наше руководство сейчас думает, как это сделать лучше, чтобы у нас в городе все-таки появилась школа-интернат именно для талантливых спортсменов. Ну, так, в общем, ребята наши сейчас съездили, юноши, на ДФО, заняли бронзовые медали и золотая медаль одна есть. Конечно, с результатом ваших спортсменов у вас получше, я знаю, 4, по-моему, золота, да, у вас по юношам. У нас, к сожалению, пока одно. Ну, как говорится, не будем отставать, догонять, как говорится, в этой, как сказать, конкуренции самое главное. Ну, здравая конкуренция порождает сильнейшая. Да. Ага. И с кем вам довелось встретиться с якутскими борцами? Так, расскажу случай. У меня с вашим министром спорта Леонидом Спиридоновым, по отчеству Леонид Николаевич Спиридонов, мне довелось как-то, еще будучи молодым, мы приезжали к вам на сборы в училище Олимпийского резерва во главе со старшим тренером Юрием Александровичем Сандаковым, помню. Мы тогда приехали со сборной командой Бурятии. И такой момент был, помню, Леонида Спиридонова тогда вся наша республика, Россия знала. И не было социальных сетей, поэтому на лицо я не знал. И такой момент был, мы как-то на тренировке во время сборов, я вижу, сидит парень. Я говорю, давай, поработаем. Ну, это был Леонид, я не знал, что это Леонид. И давай с ним что-то работать туда-сюда. И помню, раз меня на мельницу закинул, потом второй раз коронка, да. И я помню, вечером еще, когда пришли, тренер мой наблюдал и говорит такой: вот, молодец, говорит, с такими ребятами будешь работать, как Леонид Спиридонов, говорит, вырастешь. Я, честно говоря, тогда удивился, думал, неужели это Леонид был, хотя с виду мне показался обычный, простой такой парень. Ну, такое у нас было знакомство, не знаю, Леонид Николаевич помнит, не помнит, но был такой у меня момент интересный такой. А вот Ярыгинский 2024 чем вас удивил? Ну, конечно, в первую очередь, как ни странно, все говорят, конечно, составом. Состав, конечно, да, неплохой. Иранцы приехали хорошие, кубинцы украсили. Ну, вообще мне понравилось, честно говоря, больше открытие. Вот я увидел здесь открытие такое, что на самом деле аж мурашки по всему телу, как говорится. И это вдохновляет, мотивирует вот именно молодое поколение, чтобы они видели такие шоу и приходили в секции вольной борьбы. Ну, как говорится, чем больше у нас будет занимающихся вольной борьбой, соответственно, больше вероятность того, что среди них будет потенциальный олимпийский чемпион. Получается, это вы в первый раз посещаете турнир Ярыгина, да? Да нет, я уже 4-й раз по командировке, по тренерской, по, так скажем, по информационной. А так я уже порядка, наверное, 6 раз был на этом турнире. Ну, вот этот турнир мне вот именно в открытии, вообще в плане организаторства очень сильно понравился. Вы, получается, с Улан-Удэ. Сколько вас человек, журналистов, работает здесь? Так, ну, на сегодняшний момент мы приехали с супругой вдвоем. Мы как пропагандируем наш совершенный вид спорта. Вдвоем приехали с супругой, ее зовут Александра.
Мы являемся, как говорится, владельцами нашего спортивного клуба «Хабой», который ищет, как говорится, талантливых ребят, ну и, соответственно, популяризирует борьбу в целом, не только у нас в Бурятии. Вообще стараемся, чтобы все знали, все в России. Хабой, это что означает? Ну, в переводе из бурятского языка хабой, он переводится как клык, волчий клык, как бы. Мы все-таки тоже относимся немного к шаманистам, и такое есть поверье, что Хабой, вот местность в Ольхонском районе, остров Ольхон, как бы оттуда, по легенде, вышел первый шаман, и как бы вот это, поэтому так. И что пожелаете жителям Республики Саха-Якутия и особенности болельщикам вольной борьбы? Ну, конечно, сейчас все обычно как бы желает всем здоровья, благополучия. Мне бы хотелось внести такое пожелание, чтобы родители, которые сейчас именно отдают детей своих в секции, неважно, вольная борьба или какой-нибудь другой вид спорта, чтобы инвестировали их по максимуму, а вот инвестиции, вот они должны заключаться в том, чтобы у них был хороший режим, чтобы они вовремя ложились спать, вовремя вставали, хорошо учились. И самый главный такой аргумент, чтобы делали ограничения в телефонах, потому что сейчас экранное время у молодых ребят очень большое, и если вы будете контролировать, чтобы ребенок меньше как бы находился в этом времени, он будет более внимательный, более такой фанатичный. Ну, всем, конечно, здоровья, удачи. Вам тоже процветания, успехов и ярких побед вашим воспитанникам и вашей школе. Да, күнді көрәшілерден бұл манна улахан калқа өскәті дек қанады, улахан провод бұстыта бары бет, табылу бұд, үлеләбәт, интернет бұд үлеләбәт, олихынта білген, ағаяқ кәмінен специалисттер бартын бұхарбыттарын кәнна финал чемпиондары хағалынықтары, онын бары күйтәммет манна Жүдді әлбәқ қарачы кәтәхен олар, онын білген бастатан тұран открытиебі бүппітін кәнна финал чемпиондары болалар, 6-15, 7-19, 3-5 килә. Онын күріқтәхейбет сағаланын иніне манна көрачылар бұстарығар бәбет бұлақпытын көрөбет, онын сақа ғылжачылара қанна да болалар, қахан да болалар, сақа серен бұлағын өрі көрәппетіне жаллар. Дәрі дағыттар бейін кейліға. Баронса медалі бұджығы көл мұнлықтан Александра Карамзина, көк мұнлықтан Полина Лукина. Дәрі төбетіттен ұмсатарды бұд. Иккен армы өтіға Алла. Бәтті, сұбыян кәннер тағыз. Төбән ұғанма сүйір. Тадыныз. Тәңгі өтен береқа, бары күшті оқта әбен береқа, сандыраға. 2 минута 15 секунда қаллақ сан 1-0. Қада! Дәкутталла балығына 4 балы берді бет. Ағала, күджік. Ағала ден өтелер. Минута 35 секунда. Оқ, дәріда. Адақ бұдың есеп түттен олуянлар. 2 балы ғұрынна. Ақсан 6-1-ге болла. Бәт, көмішкен. Стойка! Минута 19 секунда қаллақ сан 6-1-ге. Дәматтан бірақсы балығынета. Дәрі мені сәкирен көрі өт, оларын өтәрі бәлемден мәккен оғылына. Оқ, дәрі әрілден атақтады өт. Көрді өгінде қалла. Ой, дақансан еміз. Оқ, құтталла балығында кеді өт. Ақсан ағыз бірге өтіт өгінде қалла. Анняныз, сөбетіндекі. Дәріда, Ақсан ағыз бірге. Шүрбәкке өкінді қалла. Дәді оттар, онна ағыз бір Ақсанынан Ростов кыға, Полина Лукина кыйны етісті, Сандра Карамзина бұйылғы жереген турниргар бәс местелінна. На ковре победила Бронса медаль бітін қатылаваты өт, тоқтан
Бу кайтарыттан сөттақ бағарының ылынан салғы, көйіларына қотуларынан өрдеуға дейін әрәне қайын. Дәрі, мұқпат мұттандыны, онна Мария Тюмерекова. Бейін келелі қырғыттар финаллара. Мұқпат, екке бейкі ұспытын кайбыта. Александра Капылованы, онна Александра Карамзинаны кайбыт кығын мұнықтан тұстар Монголия күйі қайдақ тұстарын көріққа. Кәбер ортатығар сақа хереттен судья Вячеслав Кривошапкин үлелер. Дәрі Мария Тюмерекова кәндегер тағыста. Дәрі Тюмерекова лау шөрдіға таққа кидді. Үрдақ түргенні кидді. Оксе, оннакке балын хорунна. Оксе, лоқшой раса таққа киді болла. Монголия күйігер баттаға мәхеддәбәті болуыда ден ұйытық өскәті көрін тұран. Олық чолқата қарағым бөлі өдді. Бастығы түймәк түміктенне. Икки төнчө сүрбет өтсідлаққа ұйтылар отут бәхіс Иван Яригин күріқта хитін басықы кығыл көміс мәдәлін кем олар өбдей. Дәрі, Монголия күйі атақтан қамсаны оңырын әрер. Икки балы орынна, ақсан икки бірге болла. Дәрі, переводтан кәннер таққан әрер, барақсы болар болла. Дәрі, даманна қайдақ сыны бұл бәрілері. Оқ, дәді, құтталла балығын әту әрін, ақсан өсіке болла. Россия тұстуға Кемероваттан тұрытта Тюмерекова Мария қапсыған неке дағыстаны білген Монголия көлілер. Ой, лейді күбіттарды. Білем манна. Күбіті ден алпасың оғылар болыладу. Қайдақты. 6 күнді қалла. Ақсан 200-ка. Онна үсік қақсанна Мария Тюмерекова. Кемерова. Көйлағынан тағыста. Басты финал бұдда. Бәт тыңағын нақты қасты. Дәрі кығыл мұндықтан Севил Назарова. Монголия күйін ұтары. Үш местаны бұджағыға. Севил Назарова бұлырын баронса медалләмеді. Бұйыламе баронса медаллиін кейсер. Дәрі бастықы. Әрәті бәрлінна бата чирбатуяға. Бронзовым призером первенства России и университетский дәрі да. Икке балы ғырында Монголия күйіға. Онна салғы партер көлелер. Александра. Жарада Монголия күйі. Утара қамдан өңірін ақсаны 4-0 ғырда. Жарада. Құтталла балығына келді бет. 2 балы берді бет. Онна жада. Олық күскі тұта қатар. Монголия күйі. Қата құтталла балығынеттен тағысты бұт, ақсан 6-0. Дәте, повторна атака оңырар, онны кәндігер таққан білген 2 балы ғырынна ақсан 0 болла. Басты өтімәк түміктенне ақсан 0. Севил Назароваға таққан Вадим Семенов Ким Каладезін кәпсөбе материалділер. Атырла хатшы бұт. Олықтағыны Олимпиада онна аңды дөпір зүйра біт. Дәрі 2 түмәк ағаланна. Ақсан 0. Дәрі атаққа кедді бет. Опа! Лоғы жөйді переводтан 2 балы ұрынара күп қырғалды. Қана бербеті де. Үрдақты көміскенне бата чир батуя. На ковре Б победила Александра Скиренко. Россия 2 бал, онна ақсан 10. Севил Назарова бұйылғы Иван Яригин турнирігер 5 местелінне. Дәрі, бейін 9 киліға
Үхіс местаны болжағы кығылмонлықтан Евгения Огородникова. Сақа сірі Томпо. Спортсменка из Белимбекова Кальмира Белимбекова ден Киргизия кығын күтті кейсер. Мастер спорта международного класса. Спортсмен Дәрі атақтан көрір. Белимбекова ұтар атақтан. Түйілге тағығар үктенлер әрігінер. Әрген берер Евгения. Дәрі бір балы ғұрынна. Бірақсан көрді. Екі. Балы өсі бір ғұрынна ақсан әттен ұл болды. Абырақатардан өсі өкке балы ғұрынар ақсан 9-0 болды. Дәрі қамданы оңыр бұты көртөбетіттен көрісті. 2 бал, оны құтталла балығын ятыдан Раскөйі. Онан Евгения Огородникова, Иван Деригин түйілгі дегер бәхіс местерінна. Үз күспі баронсаны бұджаспыттарыттан үйен бәхіс местаға тағыстылар. Жәрі күнді көрәтшілер бен сәтті келіға баронса медалі болжағы. Ариян түтірін көк мұнлықтан Онна кене утарала хачита Өзбекистандан Голамжон Абдуллаев. Дәрі түйілге ортотугар. Голамжон Абдуллаев көхі мұнлық Өзбекистан, онна көк мұнлықтан Белорусия чейін көміскер сақахерін тұстуға сколатын етілі хачита Ариян түтірін. Ариан, знаешь, что лучше делать? Середину ковра держи. Дәрі Ариян атақтан көрір. Голамжон көрісті. Саратилә хүкінделер бүт төміктеннелер ақсан 1-0. Абдуллаев қапсығыға 2 тағысты. Дәрі атақтан көрір. 2 қоннаған ұттанылан Абдуллаев көбер тағығар үктеннеттері қатыр. Оғынан ба Ариян көміскенер. Дәрі да бір оттан кәнне жүрер. 1 балы берділер. Ақсан 2-0 болды. Ақсан 2-0. Нотан білеген тренердар сыняланға сүбә материалдықтары Ариянға. Да, 2 түйім ақса қаланар. Ақсан 2-0. Голамжон Абдуллаев қапсығыны бағаян ер. Қада. Переводтан 2 балылы ақсан 4-0 болды. Minüte 4-3 sekunda kaldı. Aryan kemen kiren üleli hiccar. Kapsığı kini kamından baran yer. Ataktan korur. Kömüskenne Abdullah'a baltara minüte kaldı. Baltara minüte. Minüte hürbeh günde kaldı. Aksan 4-0. Minüte 5 sekunda kaldı. Aksan golları takalek. Aryan da ekirip bitin kurdu ekirte hiccar Abdullah'ı. Abdullah'ı tamanna herati kahab biremete yünne. Ülele vakka kendinden çuguya hiccar. Dördün 5 sekunda kaldı. Aksan 4-0. Dar Aryan ülelekka. Kayı tuğgar kamdanılar buton orokka. 35 sekunda kaldı. Tamannalı harati berbetler Abdullah'ı. Aryan 2 tühümeği ekkereten kirse hiccar ağlanıgıttan 15 sekunda kaldı. Bıraksakka 10 sekunda kaldı. Toğuz sekunda kalan turar. Dört sekunda kaldı. Bıraksakka. Javanna 4-0 aksandan Golamjon Abdullayev köyüne eden behen settekilega baronsa
Медаль қайындан тағыста Ариан Түйдерін бәхес местелеріне. Дәрі бейінсетті кейліға қығыл көміс медалі бұджағы ағыланна. Әкке Дагестан тұстуға сколатын итілләтшілері қығыл мұндықтан Олимпиада үзбәхіллақ қиылаға завуру қойып, онна кенін ұтары Дагестантан Муса Мехтиханов. Минута төрден 5 секунда қалла басты өтімақты мүктенлері. Дәрі Муса Мехтиханов. Қонны қантталан үдді жүдік. Үлелерігін бұтын завуру қойып, төгілгі тағығар үктенлерін бір наулың ордақ саны. Муса Мехтихановқа 30 секундалар қареті берлінне. Төрден 5 секунда қалла басты өтімақты мүктенлері ақсанлары 2-0. Дәрі Муса Мехтиханов атақтыр. Синим трико борется Муса Мехтиханов, команда России, Республика Дагестан. 30 секунда қалла. Бал, bir bal. Бейін сәтті келі финалын 2 бағарылақ түймеға 3 минутета хағыланна ақсан 2-1-ге завуру қойып қапсығыны бағыян әр. Олықтақ біреме 11 аңар болла. Дәрі! Менді сағалла! Оу! Дәрі! Дақанса! Дәді! İki bağlı hırınna ақсан 4-1-ге 2 минута 15 секунда қалла. 2 минута 2 секунда қалын тұрар ақсан 4-1-ге. Төрден 3 секунда қалла. Төбірада хаңырарын істағыт. Выложышкін дир. Bir чоткай. Оңырудың ұрыққан ада дир. Zavuru koyup bir tek sekündelerge balların bettilerden hüdda elbaqta görüp Anda çempionatı boronsunu bulacağıga Zelimkana bakarıp Genitten kadda kurduk. Bir tek sekünde bağlı butun ödüyüt. On 5 sekünde kaldı. Da ondan zavuru koyup bilgin balım bir bete bolu 1 sekunda kaldı onna 4-1 aksandan kıyını diyen zavuru koyup ben sette kilaga kıyılağından tağısta Ивана Юргина. Муса Мехтиханов завоевал серебряную медаль. Дәрі 6-11 kilaga kıyıl kımış medali бұджағы hağılanna Gıl Munuktan Abazgadji Magomedov, Kök Munuktan Muslim Mехтиханов. Bu olatlar yarıgın turnirgar 2 tınca sürbek kıhallaqa finalga korsan turallar. Ol onna kapsığını Muslim Mехтиханов bahaya toppuda. Ol kenta Rossiya çempionatıgar Abazgadji Magomedov revanşını albuta. Onna bilgin bu 2 tınca sürbet ötsülla yarıgın turnirin finalıgar korsallar. Hoppa! Derede Abazgadji ılığı çöydü dakika gitti. İki balın horunna aksan 2-0. Onda salgı nakakkat gider. Gider bitti hoğa bitti. Litin ılığı kolkutu kılla. Bir bal. Aksan 2-1'ge. Tenkisi olarak kütüldü bir de. Dara dakika girer. Muslim Mехтиханов adaqtada. Bastığı töhməkdümükdən aksan 2-1. Abazgadji Magomedov kapsığını bahayan yer. Zelimkan Guseynov anda dörün komisyonu onna Muslim Mехтиханов birge tura barata Habib Mехтиханов taqqan söbeliller. Dara kündü koraçılar salgı köröbüt. Abazgadji Magomedov Muslim Mехтиханов kisilere
Mağın arı sığha. İhitleri epipen südbe. Üç sollak ivan dirigin. Tühülget yer körsübüttara. Onda sıl bolan baran emi. Bu olattar, tennaktarın bu bakkalar kıhıl kömüs medali bu cahallar. Nere Muslim ataktata? Oh da südda karılliler bolallar. Abazgacı Magameda patakta hıccar. Nere iki bağlı horunla aksan. 4-1'ge. Minute 5 sekunda kaldı. Dere. Muslim ataktan erilli bolla. Dere araban taharda. İki bal bata minute hizmet 4 sekunda kaldı. Jiginen iki bal bar kurduk. Nere kapsayı salganan barar. Aksan 4-1'ge minute 15 sekunda kaldı. Nere taktata. Muslim olarak takka karşı hoqtuer. Algınan babazgacı Magameda bolok. Herallahты kömüşkener. Dere onna bılırınga final katılanıydıgar. Bıyılgı tülgü kıyılağınan Abazgacı Магомедов. Дагестан баба Дагестан. Абазгаджи Магомедов. Россия, Дагестан. Dere onna babaran yerler Magomed Eltemirov Rossiyada derge kıyılağa. Onna begi. Wolbot Ayşem Patapov. Aloqtaq beleme 12-ni 16 minuta asta haqahriger 2 çaha 16 minuta onna baronsa medaliya bajahı sağlanna. Magomed Eltemirov Chechnya onna Ayşem Patapov saqahre. Magomed Eltemirovga herati berildi. Darana telaqqa her onna rokotogan tahara. Opa! Look şey. İki bal var. Aksan iki nal. Dana sen şey bir katalanmak kalbar kapsanını gördürdü. Minute 4'den 5 sekunda kaldı bastığı tüymekten nere? Onunla kanıtlanılan ölelir. Eltemirov. Эльтемиров, Россия, Чеченская Республика, город Ключевой. Борьбой занимается на протяжении 10 лет мастер спорта. Дара Аллах жөді тораққа райсен. Хамазбиева Нуги, Бахита Баялиева. Bastığı tüymekten Aksan 2 nal. Ayşem Patapov kapsığını bahayan yer. Dara Magomed Eltemirov Ayşem Patapov kisilerge rekkes tühmek sağalanna 7-10 kiloga baronsa medali bujahı. Bunların 7-10 kiloga komanda kapitana Konstantin Kapronov Anzor Zokuyov bahaya tutan baronsa medali albuta. Ondan bayılgı tühülgega Ayşem Patapov baronsаны bujahı jar. Leonid Nikolaevich Perdenov kahıtaylar qonnağandan beremeden ben öleladin kahıtırlar. Ayşem Patapovga 30 sekundalaq sarati berilne. Kapsığı tümüktenlere minüte hürbel günde kaldı. Qamnaqqa nada kıcık turarıgınna. Bileyim bana turar tügen bitiyer uturla haçıbıt. Öledan bağlanılığa. De te ataktata. Kotarda Ayşen kotarda. Minüte kaldı. Kapsığı tümüktenlere 1 minüte kaldı. Saratilah sekunda bet. Tümüktenlere 5 sekunda kaldı. Aksan 2-1'ge valla. Kapsığı tümüktenlere 5 sekunda kaldı. Kennetas. Nere? Sama. 2 bal var. Aksan 4-1'ge. Aksan 4-1'ge.
33 sekunda kalla. 33 sekunda. Çuguyman. Turokka. Sürbe 5 sekunda kalla. Aksan töt birge. Onağa sekunda kalla. Körüs. 9 sekunda kalla. Ağız. Hatta. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayşe Pataba. Bronze medali. Tövür kadar çeske digiste Magomed Altimirov'u 4-1 aksandan kıyını teste. Ondan bıyılgı yarigin kubagar. Bronze medali katılatıvıt. Ayşe Pataba. Bronze medali kayından tağısta. Ben tutamıyorum. Раз. Yaptım. Bu sene bu yürünmeyen Atakan kurulunca bitti. Onu burada da iyi. Долгуя не было. Улхана долгуя. Опять на солна. Блин, нормально. Уже. Опытана нага. Тобо Bronze medalga takıga töhe dolguyu bardı. Так өргө келем мен уже. Вот. До конца кисевне. O sene katımada rahatı bitti. Manna bekleyen kıyımda yanında bir Orta Respublikanın onu bilen yerinin turnirler Bronze medallar. Orta tüsüver toğularında cihanatın be. En ise bırağa hücutun tüsünü. Atı. Тренер bundan ошибкалар бун. Тохынямадым онда. Hayır. Дойдуар барамын. Әбер отта болдум. О, кенде. Хана күстә. Хана анала. Кәбир. Bu yergen medalyen medalyen beden bari bekle belebet. Ondan sonra savgı tengelin 90'lar ona starter kutelleri sporna Россия gittim bilin. Блин, Антон. Спокойно. 9 яхбет. Работа ошибками может быть. То на Россия бдер бэлнэ. Бэдэн пискэрсэ. Да, сахам сэрэн. Жанугар. Анамад. То на чугас жомор. Ondan Ayşen bu kurduk itik bar çiste yahın töhe bolary. Hətton 5. Hətton 5. Hətton 4. Uça yahın töhe bolğanny gör. Ha, то уже тупукунган hazır. Da şu tugule gatta libet ondan bu bilgen saka heriger. Tün ikki garças bollandan haka here bütünlüte keten körolaran garda tollara bağıdan kallar. Şu tugule gatta bastır tutsun. Dara 7 kiloga kıl kamış medali wajahı Inalbek Shariyev kahılmonok Moskva. Onna kenini tare Dagestan'tan Kurban Sharayev. Первый тренер Махмуд Магомедов. В данное время тренируется Bitahek körsüyleriga Inalbek Shariyev kapsıhıga kıyılağının taqsahcıbıda ondan bilgen bu 2 körsüylere maç revanş bolar. Kurban Sharayevga 30 sekundala hariti berildi. Dara loğuşudu bir vatan adaqtan Allah. Иван Ерыгин. Opa dara 30 sekundala saratitin biremetin ihiger 2 balilla Kurban Sharayev. Dara Kurban Sharayev komiskanar Inalbek Shariyev adaqtata Inalbek Shariyev 2-nji hüdbe usullah Kurakka Yevgeniy Zherbayevga habritaran 2 meselemide o qana darada 2 bal orunna Aqsan 2-2ga Öşük kivalilla Kurban Sharayevga tutalla balanya tutpa Bireme 12 günde kalla. Kurban Sharayev biremedeki karar onunla kotta. Aqsan 4-2'ga. Aqsan mı 4-2'ga? Aqsan 4-2'ga. Bastıkı tüymektemikten de. Inalbek Sharayevga taqanlar söbe materyallar. Baha polufinalga Alexander Boltoyu vakıtta kiside bet kahılaqtık küske. Kahılaqtık aspıda. Ondan kene monnugar
Biller Tustuk Anzor Uruşev Россия 13 medalin kavalera gembolar. Dara Kurban Şarayep kamsanı tel söptü behenlerin inalbek şiriyep ataqattan Allah hısta baltara mı ötaqalla Minüde 15 sekund Oqse Allah çakamdan önün orada Aqsan altta kege Qada canı Kurban Şarayep nakırvaydan 2 bağlı hırına Aqsan altta üske Bir bağlı verdiler. Aqsan Altoşka. Ben sekunda qalla. Qapsı tümükten ara. Nara Kurban Şarayep ataktır. Oqse 2 bal Kurban Şarayep Aqsan altta beske valla. Qasa. Farkın tavsus. 35 sekunda qalla Aqsan altta beske. Kurbanlarga Allah kurdu bireme jekke koran baran. Ulaqanны kuleli hatabata, hanyetin barabata. 31 sekunda qalla. Ara kurbanı. Sübbe günde qalla. Sübbe günde qalla jara taqdir. Kurban Şarayep ataqtada. Yoptu ama. 2 bal Aqsan altta settaga. Kurban Şarayep Olaq Kurban köyüne ediste Kurban Şarayep Dagestan Olaq Kırağabay Kıl Partisi'ni götürdüler Aqsanlara altta settaga Onna bu kapsayınan 200 kuraqta eybet güne tümüktener Olaq Kıtanak finalları körtübet Olbut Aysen Badabab Kurban Şarayep İnalbek Şarayep Alan kuzoyap olan pidestalı düke ütteli garıktanıya. Kurban Şarayep bu köyünden Ivan Yarigin turnirin üst togullah kıyılağı bolla. Dakındı koraçılar 35 togulun ıtıllar Ivan Sergeyevich Yarigin kürağa tümüktenine 2 güne olbut Aysen Badabab boronsa medali olan buka barabutun yötta onnotta saka heriger tüyn 2 çaska John Yörü kötü bağa gaddatıllara bağa katan kalleler onu ta hasıngı küngärellak tüklenebit hasın biheqa Nikita Khabaraput süsürbe beskilega hananı kötü qorqapsıhılarga kisiga ononton saka tostuta össüda barın bigergetler oattar onu ta hasıngı kömüter erellaktek qardılıwıt ayranın birge bu kutugar maqtal bu beri taqsarıgar bihigine öyabet App Store Sifrovoy Texnika magahının kontinan tohanın genler Jokuska koratüründen sığınalara hamoyu damır onu ta hotoru keminen haskı brahintar boluqtar Anna Sifrovoy Texnika araha andodundigar Inniki köngä hajjar firma bartawaronon kenner öngölöründen tuhanın sporda yürür banyetta buter ruya qal onna spordu sangaraçılar bu bihikeler bitiger öbül bu kutoreme iti dölümna qaddabden Krasnoyarsk kray Ivan Yarigin dawarıhtan ayqanan tiredebet